Assalamu alaikum darğan dala eli, kayırlı tan. Kayırlı tan, kürmetti körmen. Almastı baykağın şıqarsa, şıq bideyin dep tur ğoy. Şaqtan alıp ketti ğoy körmen de ekranın ar jağında oturğan, bizge qarap oturğan. Bugünkü kündöriniz sätlikke tolı bolsın, jäne de eger de bugünkü kününizdi birew qurtqısı kelse, eş qanday da berilmeñizder, sebebi bugün aptanın ekinşi günü, jımıs künniñ ekinşi günü sonıqtan Еш мұңаймаңыздар. Ең бастысы сіздер бүгін ояндыңыздар бізбен бірге. Бәрекелді. Хабар арнасында сағат тілі 7:00. Құрметті көрермен, нағыз көрерменнің көзайымына айналған кавер шоу басы қазір. Көрермендердің пікірі қызық, маған ұнайды. Білесің бе? Есті әнді жаңашалап орындап жас буын өкілдері эстраданың шығып орындаған кездегі аға буынның өкілдері жазатындар мәссаған бұлай да орындауға болады екен ғой деп біз ыңылдап айтып жүріп жүрсек қазір қарқыны басқаша болып шықты деген сияқты керісінше де жазып жатады. Иә, жаңа сұрап қалды ғой, кім айтады деп. Батырхан Шөкеновтың орындауында есімізде. Енді есіме түсті жасы. Иә. Батырхан ағамыздың орындауында басқаша еді, әлішерді бір жандандырып алды қазір кавер шоуға келіп. Иә, енді біз құрметті көрермен эфир, тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Таңдарыңыз берекелі болсын, енді қосылып жатсаңыздар таң қайырлы болсын. Эфирде оян таңғы хабары біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырсақ алмас, иә, келесі ақпаратқа ойсақ. Қыс мезгілі армансыз коньки тебу үшін нағыз қолайлы уақыт. Қызығатындай шеберлігі жететіндер болса, сырғанаудың өзге түрмен де шұғылдануға болады. Я айтсе де, абай болыңыздар. Әріптесіміз Ғалия мұз үстінде мәнерлеп сырғанаудың қиыншылықтарын көрсетпек, жер салайық. Сәлем достар, қайырлы таң. Қыс мезгілінде уақытыңызды тиімді өткізіп, денсаулыққа пайдалы іс жасағыңыз келсе, онда мұз айдынына аттаныңыз. Немене? Коньки тебу білмеймін? Түк те етпейді. Дәл қазір бізге мәнерлеп сырғанаудың бас жаттықтырушысы Сабина Ғабиденқызы көмектеседі. Перед тем, как выйти на лед, сырғанауға шықпас бұрын конькиді қалай дұрыс кию керек екенін үйреніп алайық. Ең бастысы конькидің ішінен бір немесе бірнеше қалыңшылық киіңіз. Одна пара или две? Налар жарайды ма? Да, подойдет. И самое главное, чтобы ол аяқтың өлшеміне сай болу керек және тобықтың үстінен мықтап тартамыз. Очень туго. Разминка перед льдом. Алдымен денені шынықтырып аламыз. Бұл жаттығуды 8-10 рет оң және сол жаққа жасаймыз. Екінші жаттығу тіземізді ұстап, шеңбер сияқты айналдырамыз. Аяқты сенімді ұстау үшін дәл мына жаттығу көмектеседі. Базовое движение фонарик. Бірінші, негізгі жаттығу ол фонарик. Тізені бүгіп, аяқты ашып жабамыз. Дәл солай артқа жасаймыз. Собирать, колени вытягивать. То есть, как это выглядит. Будем делать вперед и назад. Сначала посмотрим, Галия. Отлично. Попробуем назад теперь. Также попробуем назад. Просто движение вперед-назад. И собирать ноги. Галия, не забываем про корпус. Бұл жаттығудың өкінішке орай қайталай алмадым. Бірақ келесі жаттығуға үмітім бар. Кеттік. У вас открывается правая рука замах. Екіншіден күшімізді жинап, оң қолымызды ашамыз. Содан соң айналамыз. Көмектесеңіз. Қайтадан еще раз. И
Отлично. Отлично. Ал мен бул жаттыгууда истей алдым деп ойлоймун. Энди келеси жаттыгууга көчөйүк. Мен сыякты күчтү качен алмасаңдар келмей ак коюңуздар. Күчтү качнем ба? Ал кит пока. Я көрсөтөйүн. Жаттуу ласточка деп аталат. Мен ласточка эмес, каз тактай болуп жататын сыяктуу. Ал бисмилля. Вытянутая ножка. Калай болду? Күчтүү ба? Почти. Ал кеттик келеси жаттуу. Келеси жаттууда алдымен бурулуп, кийин тизеге отурабыз. Набрать скорость. Мен негиз былай айгалбайм мен. А, деп айгалбайм. На одно колено и поворот. Мен эмнени дурус жасамай жатырмын. Набрать хорошую скорость. Жылдамдыкты күчөйтүп, ыйыктын оң жагынан 180 градуска бурулабыз. Мы поворачиваемся на 180 градусов. Сулун көргөн жоксуз да? На колено. Последнее. Так, надо. Осмен соңгу жаттыгуу жасап коятын сыяктуубуз. Последнее упражнение. Я надеюсь, что мы повторим. Міндетті түрде. Все. Кішкентай қыздар мені катина алмайды деп ойлап жатыр. Қазір мен оларға көрсетемін. Қашпандар! Ал достар, осымен біздің жаттығулар аяқталды. Теледидардан қарағанда әлде қайда оңайырақ. Не десе де, Сабина, сізге үлкен рахмет. Мен біраз нәрсені үйреніп қалдым. Келгеніңізге рахмет. Сізбен өте көңілді уақыт өткізіп, пайдалы әрі әдемі жаттығуларды көрсете алдым деген үміттемін. Сау болыңыздар! И как какие тебе вилосы? Анда и птицы плай. А юх сап корван корван нет. Жо жо а юх мис. Сель сель анда и только сяхты зинг. Мен ослай астаналык музайдын барып конки тебем деп үйрөндүм келип достарым мен жаңа Галиянын эң алгачында сюжеттин басында да бит жасап ман үйрөткөн эди. Сол жерде жүрген бир мамандардың бірі. Сосын мен брекер бір қозғалып бір тырыстың ғой. Иә, кашин үйреніп алғандай болдым, теуіп, сырғанып. Бір уақытта оңбай кеп шалқам мен емес, жамбасым мен емес, ет бетіммен ғой, шегеммен жерге. Кәдімгі шлагбаум сияқты, былай. Сөйтемде бір апта бойы мен үстімсіқ болып жүрдім ғой. Абырой болғанда басыма зақым келген жоқ. Тексерілдім бар бірден. Бірақ мынандай шишка деп айтады. Осындай. Бұл конкиде мұзда тұрғанда енді білем мен сен. Содан кейін фобия деп айттым келген ғой. Қорқам, барғым келмейді, тұра алмаймын. Басың аман ғой ең бастысы. Отырсың ғой қазір. Бір шайқалып шариктерім орындарыммен ауыс ауысып кеткен сияқты болды. Бірақ түгел түсіп қалған жоқ ешқандай. Бұл жерде ең маңыздысы алмасы, значит, корпусты координацияны тіке ұстау керек еді. Маған болғаннан кейін біраз адам сөйтіп айтқан өйту керек еді, бүйту керек еді. Содан кейін бәрін қалай болу керек екен, қалай болса да енді мен ендігі әрі конькиге тұрмаймын деген едім. Ал құрметті көрермен, сіздер де енді қазір мұз әр өңірде әр қалай ғой, бірақ мұз айдындары көп, барлық жерлік қалаларда бар. Бірақ десе де мен армандаймын. Конькі тебу ма? Иә, армандаймын. Мәнерлеп болмаса да, иә? Мәнерлеп болмаса да, иә. Демалыс күндері біз балалармен барып теуіп тұратын едік, енді сол үрдісті қайта жаңғыртып, қайта бару керек. Сондықтан осы демалыс күні балаларымды алып барып қайту керек сияқты. Мұз айдына барып, сырғанап қайтқанға не жетсін? Үйде отыра бергеннен
қозғалыс болады. Спорт ол денсаулық кепілі. Денсаулық кепіліне, денсаулықтың жақсы, мықты болуына тағы да арқау болатын ол ас әрине. Қазір әлемде, құрметті көрермен, фуд туризм деген дамып келеді. Яғни адамдар тек ас мәзірін танып, ұлттық дастарханнан дәм тату үшін белгілі бір елге саяхаттайды екен. Лондон, Нью-Йорк, Портленд бұл тізімде көш басында. Еліміз әзірге саяхатшыларға жан-жақты сапалы ас мәзірін ұсына алмайды. Өкінішке қарай. Бізде Мишлен жұлдызын алған дәмхана жоқ. Демек, жоқ екен деп қарап отырмай тұрғындарға ұсынатын ас мәзірін кеңейту қажет. Жаңа асханаларды ашу керек, ұлттық тағамдарды дамыту керек. Осы бағытта Елордада Food Fest өтті. Құдайберген барып келді. Бірге көрейік. Ертерек рубрикасы Food Fest'te Елорда тұрғындары қонақтары қай тағамды көп тұтынады немесе қай асхананың, қай елдің асханасының тағамын жақсы көреді? Қазір көрейік. Қарны аша. Тамақ береміз ол қазір келе жатыр. Тамақ береміз. Рахмет. Сіздер отбасыңызбен қандай тағам тұтынасыздар күнделікті үйде жалпы? Мысалы, кешкі асқа кеше не жедіңіздер? Кеше? Манты жедім. Оның алдын күні? Сорпа? Оның алдын күні? Ол? Қарапайым андай картоп, рошки деген жемейсіздер ғой? Рошки редко пішем. Тамақ жей ұнайды ғой негізі? Конечно, әрине ұнайды. Қашан диетаға отырайын деп жүрсіз? Маған диеталар ұнамайды. Мен өзіме осылай ұнаймын. Қай елдің асханасы ұнайды сізге? Жалпы? Ау? Жалпы өмірде деймін да? Жоқ, өмірде. Тамақ жемейсіз? Жеймін тамақ. Қай жақтың, қандай тамақ жеген ұнатасыз? Қазақ. Қазақтың, иә. Бізде қазақтардан ас мәзірде ет тамақ, бауырсақ, қымыз, шұбаттан басқа нені қосар едіңіз? Как его за... Лизок? Да, ну как это? Қымызға такой маленький десертик. Бізде тек завтраки, и омлет, омлет сэндвичи есть, гавайский сэндвич, бургер есть. Қазақтар таңғы асқа не жеген осы кезінде сол қызық па? Қазір ас мәзірін қарайсында барлығы ағылшын таңғасы, неміс таңғасы деп. Қазақтар не жеген сонда деймін? Ол жағын білмедік, бұрын өмір сүрген жоқпыз ғой. Тарихқа үңілсек, бір қазақ бір қойдың етін жеген дейді ғой енді. Ата бабаларымыз солай шығар еді. Жігітпен кездесуге барасыздар ғой. Сол кезде әдетте айтады, қыздар мәдениетті жеуге тырысады деген секілді. Нан қосып жейтін жерлерге бармайды деген сияқты стереотиптер бар. Сол рас па? Үйде ол, үйде басқаша. Достарыңмен мысалы өзіңді еркін сезінесің деген сияқты. Бірнеше этаптан өткеннен кейін уже можно и в донерку сходить, и спокойно. Ол еще баратын жерге де байланысты, мне кажется. Сіз алғашқы кездесуде хачапури жеуге баратын едіңіз? Вообще смело. Ол баратын жерге и адамға байланысты менің ойымша. Мысалы, егер сізге, сіздің баратқан адамыңызбен сізге комфортно болса, сіз жібересіз. А если кішкене ұялып, жабық адам болсаңыз, сонда, конечно, бір граница болады. Аспазсыздар ғой, осы плитаның алдында тұратын аспаздар күніне неше рет душқа түседі маған сол? Таңертең жұмысқа келгенде, сосын жұмыстан қайтқан уақытта деп ойлаймын. Иә, ісмен біткеннен кейін обязательно қабылдайды, өйткені май болып бармайды ғой, тоже неприятно жатқан кезде. Таңертең жұмысқа келген кезде бодрый болып келу үшін тоже. Бізде 8-ден басталады жұмыс уақыты, қазір білесіздер ғой. Жұмыстан шыққасын бірден қызбен кездесуге бармаймын дейсің. Әйел бала шағамыз күтіп отыр енді. Ұсталып қалып оны. Керек емес, керек емес. Әчіп, әчіп. Құрсыннан сал жүрмейміз. Әйелім бір қойса айырат десек.
Аспаздардың барлығы толық болады деген рас па? Өтірік. Өтірік. Үйде сіз дайындайсыз ба? Әлде кім дайындайды? Онда әйел маған не үшін керек? Алып керек жабады. Дұрыс. Немереңіз келсе үйге тойдырып жүретін шығарсыз? Сол дәмді піскен асымды сол балаларым, немерелерім жесе, соған өзім рахаттанып, содан бір ләззат алып отырам. Сонда рахмет әже, көп жасаңыз. Күніңіз сәтті өтсін. Телевизор көрсетесің бе не? Көрсем. Ұят қой, мен дұрыс сөйлеймін. Ой, әдемі болып тұрсыз апа. Еще он же... Нағыз мен қатысатын жарыс екен жаңа, бургер жеп. Иә, сен гран-при алатын сияқтысың, бірінші орын емес. Алдай, мультфильмдегідей аузың шкафтың сурмасы ұсап ашылып, деп жаба саласың. Мен бар ғой, бірден жеңілем. Неге? Оны майлдама жалмайсың ба? Қарап отырып, мен тойып қалдым. Рахмет. Негізгі бұл жердегі шараның мақсаты ол әлем елдерінің тағамдарын паш ету еді. Фест, фуд фест елордада өтті. Біз енді ары қарай жалғастырсақ, фуд фест туризм деп отырмыз ғой. Туризм, туризммен айналысу үшін шетелге барып, бір қайсы болмасын мейрамханаға кіріп, бір тағам түрін тапсырыс беру үшін тағам түріне тіл білуіңіз керек. Ал қазір бірнеше тіл білу аса қажет. Ең бір сұранысы жоғары тіл, ол өздеріңіз жақсы білесіздер, ағылшын тілі. Үш тілді саясат дедік, алғашында бастауыштан бастап оқыды, кейін алып тастады, әйтсе де оқимын, үйренемін деген адамға мүмкіндік көп. Оның үстіне бүгінгі таңда барлығында дерлік смартфон бар. 2023 жылы осы ағылшын тілін үйренуге мүмкіндік беретін жаңа мобильді қосымша қолданысқа енеді. Бүгінгі бағдарламамыздың алғашқы қонақтары осы айтылған сөйлесе қосымшасының авторы Аманбек Мағзұмхан, трейдер Думан Ерғанат және жеке кәсіпкер Дмитрий Цай келіп отыр. Ендеше ассалаумағалейкум, қайырлы таң, қош келдіңіздер. Аманбек мырза, қайырлы таң, қош келдіңіздер. Төлетіңіздер. Қош келдіңіздер, төлетіңіздер. Думан және Дмитрий. Дұрыс қой? Иә. Енді біз жаңа айттық, көрерменге 2023 жылдан бастап үш тілді меңгеруге мүмкіндік беретін, көпшілікке пайдасы зор болатынына қазірден сенімдіміз деп айтуға болады. Сөйлесе деп аталатын қосымша жайында айтып берсеңіздер, идея авторы кім, қандай қажеттіліктен пайда болды? Енді бұл сөйлесе жалпы шет тілдерін үйрететін қосымша. Негізінде идея осыдан 3 жыл бұрын жалпы менде офлайн ағылшын тілі орталығы болған. Сол кезде енді идея адамның барлығында болады ғой. Осын жасасақ деп. Бірақ идея болды. Оны іске асырар кезде Думан және Дима үшеуміз бірігіп осы идеяны пісіріп, халыққа кейіннен ұсынсақ деп жасадық. Шығардық, бұйырса бір айдан кейін жарыққа шығады. Қазір негізгі жұмыстары жасалды. Жалпы сөйлесенің негізгі мақсаты, білесіздер, қазір жұрттың бәрінде телефон бар. Ауыл жерде кез келген Қазақстандағы барлық балаларға, оқушыларға, студенттерге, тіпті ересектерге тіл үйрететін телефон арқылы күнде 5-10-15 минут уақытын арнап, өзінің қалаған уақытында, яғни интерактивті, қызықты үйрететін осындай қосымша жасап шығардық. Бұл тек қана ағылшын тілі емес, басқа да тілдер алдағы уақытта қосылып отырады. Ағылшын тілі емес. Қандай тілдер кіреді осы бастапқы этапта? Бастапқыда біз бірінші кезекте ағылшын тілінен бастап отырмыз, бірақ бұл жерде бір ескеретін нәрсе бар, бізде ағылшын тілін қазақ тілі арқылы үйретеді. Енді көбінде білесіздер, мысалы ағылшын тілін үйрену үшін кейбіреулер орыс тілі арқылы үйреніп жатады. Шақтарды білу үшін, ажырату үшін көбіне орыс тілін үйренеді. Орыс тілі арқылы үйреніп жатады, бірақ ең ерекшелігі бұл жерде тікелей ана тілі арқылы ағылшын тілін үйренеді. Ал әдістемелік методикасы қалай құрылды? Методиканы? Негізі жалпы былай, бізде жаңа сіз айтады, сол шақтар деп. Yeah. Ондай шақтармен үйрету тәсілі емес. Керісінше заманауи тәсілмен жаңа ағылшынша entertaining немесе gamification деп аталады негізінде. Ойындармен, қызықты заттармен көру, қолды қозғалу. Сол шақтар ғой қинап жіберетін. Иә. Yeah.
Мен соны барып өзімді меңгеруге барғанымда тырысқаным есімде. Шақтардан өзім шағым шығып кетті десең. Шашылып қалдың ба? Шақтар есімде қалмай қиналған едім. Және бұл жерде дегенде біз жаңа айтып отырмыз ғой. Ағылшын тілі болады. Басқа қазір 10-15 минуттық деп бізде сіздерге бір ролик дайындап бар деп көрсете аламыз ба қазір? Мен қазір қысқаша түсіндіре кетсем, видеода мысалы. Жалпы иә. Жалпы, бұны басынан бастап қойыламыз ба? Басынан бастап қойыңыздаршы. Осы дейді. Яғни бұл жерде мысалы тіл үйренген кезде сіз бірінші мысалы фотосын көру арқылы, одан кейін аудиосын тыңдау арқылы бұл жеңіл болады адамдарға. Яғни көзбен көру арқылы, құлақпен есту арқылы ол тілді өзі қайталап айта алады. Сол кезде ыңғайластырып қоямыз. Одан кейін мысалы жаңағы фотолар шықты ғой басында. Иә. Так қарасаңыздар қызығушылықтар, интерес адамдар, people бұл барлық қазақша, ағылшынша. И не, басынан бастап қарайтын болсақ, бұл Алматының картасы. Сіз кез келген локацияға барып, мәселен, ресторанға барсаңыз, ресторан туралы сөздерді үйренесіз. Мысалы, шопинг молға барсаңыз, шопинг мол туралы сөздер мысалы үйренесіз деген сияқты әр несі бар. Және де кез келген фотосы арқылы берілген мына жерде мысалы strawberry дейді. Білетін сөз, білмейтін сөздеріңізді былай қарай жылыстасыз. Яғни инфекцияға арналған. И соған қатысты білмейтін сөздеріңізге қатысты жаттығулар шығады арнайы. Яғни сіз сөзді білмейтін сөздеріңіз топтаса 5 немесе 10 сөз. Соған қатысты өзінің арнай жаттығулары бар. Яғни сіз сол жаттығуларды жасау арқылы сол сөз есіңізде қалады. Тамаша. Енді мына қосымша қарап тұрсақ, қазақ тілінен ағылшын тіліне меңгеруге және ағылшын тілінде сөйлеп қазақшаны да үйреніп алуға болатын сияқты ғой. Иә, олай да болады. Иә, олай да болады. Барлығы өте отыр. Қазақшасын да үйренуге болады. Иә, суреттер, суретін көресіз, сосын білмеймін деп таңдайсыз, қолдарыңыз жұмыс жасайды, қарап отырмайсыз. Сонымен жаңа сөздерді сізді нақты үйренуіңізге біз мүмкіндік жасаймыз. Иә, ағылшын тілді көріп отырған көрермендеріміз бар шығар, ағылшынша айтып қалайық сол кісілерге. Мен ағылшынша мысалы енді ағылшынша білмеймін, мүмкіншіге қарай айтып айтар едім. Иә, Алмас, енді бәрі керемет. Бұл жалпы қосымшалар ашылып жатыр, иә? Көп қосымшалар ашылады, жабылады, ашылады, жабылады. Және де бұл интернет желісіне де байланысты. Нашар болса, онда ол қосымша ашылмай қалады. Оны жүктеп алсаңыз болды емес пе? Жеткілікті сол. Енді сұрағымды тыңдап алшы. Ұрса кешіріңіз. Иә, мен сұрағым келгені, интернет талап етеді, иә? Yeah, интернет болмаса жаман жасамайды. Иә, қазіргі заманда енді интернет. There's a lot of applications here. Yeah. But some is working long time, some is just closed. The application needs internet all the time. Мы проанализировали вообще, в принципе, рынок мобильных приложений, которые есть на, среди казахских эпов и так далее. Во-первых, у нас очень большая разница в методологии, то есть мы даем наиболее понятную методологию обучения языка. Это первое. И второе, естественно, большинство приложений умирает, потому что они не подкрепляются соответствующим маркетингом. То есть если маркетинг плохой, то и возможность приложению выйти на рынок достаточно мало. В связи с этим у нас есть сформирована полноценная команда, то есть мы не только как IT-стартап имеем IT-команду, да, то есть мы полноценно развернули и маркетинг, и продажи, у нас сейчас будет взаимодействие со школами, то есть мы видим порядка 8 различных направлений, куда бы мы могли двигаться в принципе. Яғни мен эфир үшін аударып өтім керек Дмитрий Мырзаның сөздерін. Жұлдыздың жаңа көп қосымшалары ашылып, ұзақ уақыт қолданыста болғанымен де кейін жабылып қалып жатады, жаңартылмай қалып. Одан кейін қолданыстан шығып кетіп жататыны бар. Оған Дмитрий Мырзаның кәсіпкердің айтуынша маркетингтің дұрыс қарастырылмағаны, жағдай жасалмағаны дейді. Көп қосымшалар сол себепті де расымен де басында енді идея керемет болады, көбіне сондай ғой негізі. Коммерциялық түсін бірінші ойлап қою мүмкін, өзгеге пайдасын кейінге қалдырып қойып деген сияқты. Енді сол коммерция деген сөзді бекер айтып отырған жоқпын. Сіздердің бұл жердегі қызығушылықтарыңыз не деп айтады ғой? Бұл кәсіп елге пайдалы қосымша және енді мысалы Дмитрий Мырза кәсіпкер. Сіздерде енді бұдан қандай пайда көресіздер деп сұрағым келген ғой.
Мен айта кетейін, қысқаша, жалпы бізде ол айлық төлеммен жасалынады, америкалық система деп айтсақ та болады. Бірақ халыққа қолайлы бағамен біз ұсынамыз, және де бұл жаңағы Аманбек Мырза айтып кеткендей, күніне бір 5-те 10 минут қана сіз бөлу арқылы ағылшыншаңызды жақсарта аласыз. Мен өзім Америка Құрама Штаттарында 10 жылдай сол жақта болдым, және сол жақтың жалпы қалай несін үйрендім. Енді осыны біз бірге отырып, жан-жақтан идеяларымыз қосып жасап жатырмыз. Бұл халыққа қолайлы болады және оңай жолмен, қызықты жолмен ағылшын біз білеміз ғой. Мен де мысалы кішкентай кезімде ағылшын тілін үйреніп келдім, бірақ шынын айтқанда біз жаңада шақтармен алысып жүріп сөйлеу жағынан не болып қаламыз? Кемшілігіміз өте көп сол жағында. Сол себепті біз осыны қалай оңай жолмен халыққа қарапайым жолмен ағылшын адамдардың мысалы соңғы уақыт жылда нелері мен болдым. Сингапурда, Малайзияда мысалы. Оларда адам саны көп сөйлейді ағылшын тілінде. Сол осы экономикасының жағдайына өте көп байланысты. Қазір бізде ағылшын тілі өте маңызды ғой. Осындай жастарымыз ағылшын тілі біліп өссін деген сондай бір мақсатпен біз жасап жатырмыз, және өте қолайлы жалпы жағдайын біз жасаймыз жан жақты. Енді өздеріңіздің тәжірибелеріңізбен де бөлісіп кетіңіздерші, ағылшын тілін үйренудегі мысалы мен өзімнің басымнан өткен жағдайды айтайын. Ағылшын тілін меңгеру орталығына барып жүрдім. Ондағы менің мұғалімдерім бірі ағылшын азаматы болды өзі, бірі қазақстандық азамат. Сонда мен жаңа шақтарға грамматика келген кезде қатты қиналып қаламын. Ана шақ, мына шақ деп қиналып қалған кезде маған өздері былай деп айтты. Алмас, сен сөйлеу спикингке ғана кел, әңгіме айтатын кезде. Сосын бізде жаттығу жаңа сіздер өздеріңіз көрсеттіңіз, ойын арқылы құлпынай, жаңағы локациялардың атаулары, меню мәзір бойынша тапсырыс беру деген сияқты алып келіп, маған әндерді тыңдатады. Әңгімелерді тыңдатады, біз басынан дұрыс сөйлеуді үйренеміз, бірге айтып үйренеміз, жаңағы орындаушымен. Ол әлемдік хиттер көбіне. Сөйтеді де, бір сөзді арасынан алады да, оның мағынасы қандай, негізі қалай аударылады, синонимдері қандай деген сияқты ойын. Сосын мен өлеңді айтып тұрған кезде, айтып-айтып келемін, мынау ұятсыз өлең ғой деп мен. Ал біз оған мәз билеп жүрміз да жаңағы. Тойда ана адамына да сөйтсем, оның мән мағынасы мүлдем басқа, ұялып мен сол кезде. Көрдің бе деген сияқты сол кезде мен әндерді айта жүріп үйрендім. Сол сияқты сіздер көрерменге, мысалы сіздердің қосымшаларыңыз жарыққа шыққанға дейін өздеріңіз мынадан бастасаңыздар болады. Осындай бір лайфхак бар деп бір өздеріңіз жеке кеңестеріңізді айта өтсеңіздер үшеулеріңізде. Енді тіл үйренудің өзіндік жолдары көп қой. Мәселен, қазір енді ағылшын тіліне келетін болсақ, ресурстар өте көп. YouTube-та болсын, жаңа қосымшалар болсын, курстар болсын. Енді жалпы адамға өзіне қызығушылық тудырту үшін, егер де мәселен тіл үйренуге қызығушылығы болатын болса, ол кісі қайсысы ыңғайлы? Мәселен, біреуге офлайн курсқа қатысу ыңғайлы болуы мүмкін. Бір адамға мысалы өзі жеке онлайн курс арқылы үйрену ыңғайлы болуы мүмкін. Ал бір адамға тек кино көру арқылы, фильмдер, сериалдар көру арқылы ыңғайлы болуы мүмкін. Басында енді біздің айтарымыз, басынан бастап жүргендерге анау субтитрмен мультиктерді өздерің жақсы көретін, мультик көруіне болады. Одан мысалы жаңа сіз айтып отырғандай өздерің жақсы көретін әншілердің әнін тыңдауға болады деген сияқты. Оның жолдары көп та, бірақ тіл деген таза, ол психологияның нәрсесі. Белгілі бір адамдар білесіз, мысалы бір ай оқиды, екі ай оқиды, тастап кетеді, содан бір жылдан кейін қайтадан басталады. Көп адамдар қателеседі, сол таңдай бір үздіксіз оқу керек. Біз не үшін мысалы приложениеде өзіміздің қосымшада күніне 10 минут 15 минут уақытты бөлдік? Себебі адам күніне 10-15 минутқа жалықпайды. Иә. Күніне бір 5-10 сөз жаттасаң жеткілікті. Бірақ бір жылда сізде қаншама сөздік қор болады? Сол арқылы аз-аздан үздіксіз үйреніп отыру керек та. Бір адамдар айтады, мысалы курстар, ол бізде мысалы онлайн курстар, офлайн курс жасайтын адамдар сізді бір айда, екі айда, үш айда сөйлетіп жіберемін деген сияқты сондай бір сөздер, ол миф, ондай мүмкін емес. Ол бір ай, екі айда сөйлеп кету. Инстаграмда әдемілеп жарнамалап жүр. Ол жерде біздің негізгі методика болғаны солай. Күніне бір 5-10 минут қана уақытын арнайды, болды. Сол ғана жеткілікті. Бір жылға қанша уақытқа қарастырады? Бір жыл деген 6 айдың ішінде кәдімгідей біраз сөздік қор болады. Одан кейін жаңағы енді ол ағылшын тілі мысалы listening, speaking, reading, writing ана төрт, оқу, тыңдау, жазу, сөйлеу, осы төрт неден тұрады ғой. Соны бірдей дамыту үшін спикинг клабтарға бару керек мысалы. Тегін спикинг клабтары болады, одан шетелдік мұғалімдері болады. Мысалы осы жақта жұмыс жасап жүрген шетелдік азаматтар болады. Солармен бірге сөйлесу керек. Немесе ағылшынша білетін өзінің достары, немесе басқа адамдар болса, солармен күнделікті үйренген сөздерін практикаға айналдыру керек. Сол арқылы өз бірте-бірте уақыт келгенде үйренеді. Біз мысалы өзіміз солай үйрендік. Енді сіздерден қазір бізді көріп отырған көрерменге қызығушылық танытып, менде жүктеп алып 10-15 минут күніге арнап отырып ағылшын тілін үйренгім келеді деген азаматтар мен азаматшаларға қай күні нақты App Store, жаңа Play Market платформаларына пайда болады тіркелу кезеңдерін айта өтсеңіздер.
When is the launch? 5th of January. 5-ші қаңтар. 5-ші қаңтарда біз официальный осылай біз жариялаймыз. Бірінші сіздерге және сіздердің көрермендеріңізге негізі айтып жатырмыз. Бұл негізі бір жыл бойы бастан бастап жұмыс жасалып жатқан үлкен проект. Бұның ар жағында үлкен тим бар, команда бар, пландар бар. Біз бұған тек қана Қазақстанмен тоқталмай, ары қарай басқа елдерге шығып ұсынғымыз келеді. Жаңа өздеріңіз айтқандай, түрік тілі, француз тілі сияқты басқа тілдерді де енгіземіз деген мақсатымыз бар. Сондықтан сіздердің қолдауларыңыз әрине маңызды. Біріншіден біз қазақ тілінен бастап жатырмыз және қазақ тілінен ағылшын тілін үйреткіміз келеді. Оңай жолмен. Сіздерге ұнайды деген 100% сенімдемін. Бұның ар жағында үлкен осындай жұмыстар жасалынды. Мен жаңа кешіріңіз. Кешіріңіз. Тіркелу қалай өтеді? Бәрі әдеттегі дей ма? Қосымшаны. Кез келген қосымшаға қалай тіркелесіздер, солай. Жеңіл басы, иә. Бұл жерде тағы да бір нәрсені ескерте кетсек, жалпы бізде бұл қосымшаға әлеуметтік жоба ретінде қарастыруға да болады. Себебі енді Қазақстанда ол барлығында телефон бар, барлығында интернет бар. Біз кез келген бұл бір жағынан сабскрипшн жасап адам сатып алғанымен де екінші жағынан біз мектептермен жұмыс жасаған кезде мәселен туылы жетім балалар болады, одан кейін отбасылық жағдайы төмен балалар болады, одан ауылдық балаларға деген арнайы жеңілдіктер немесе бір жылдық сабскрипшн немесе жарты айлық сабскрипшн, оның барлығын ойластырып жатырмыз әлеуметтік қолдау жағынан да. Кәдімгі бір топтама ретінде сатып алып тұра ма оны? Иә, бұл кәдімгі мысалы сіз кез келген қосымшаға тіркелген кезде айлық бір нелері болады ғой, өзіндік сабскрипшн айлық төлемдері болады. Айлық төлем, үш айлық төлем, бір жылдық төлем деген оның өзінің несі болады. Қолжетімді бағада деп жаңа айттыңыз. Өте қолжетімді бағада болады. Осы қосымшаны жалпы іске асыратын кезінде енді ойладыңыздар, жетілдірдіңіздер, ашылатын кезінде қандай қиыншылықтармен тап болдыңыздар? Ол кез келген жұмыстың артында көзге көрінбейтін қиыншылықтары көп. Командалық жағынан болсын, бірақ бізде енді бір қатты қиналдық деп ештеңе айта алмаймыз. Бір уақыттың еншісіндегі дүние. Бұл енді IT стартап болғаннан кейін бірден бәрі болып кетпейді. Біз қазір жаңадан бұл бірінші біздің first stage дейді. Біз бірінші этабы. Ал бұдан кейін бұл қаншама этаптары бар? Иә, бұл ертең. Иә, бұл MVP дейді анандай алғашқы бір версиясы. Бұл ары қарай жетілдіреді. Ал команда тұрсаң бір жылда жұмыс жасаған кезде үшеуміз мысалы Думан Америкадан келген өзі жеке кәсіпкер трейдер, Дима өзі де жеке IT стартап саласында үлкен-үлкен жұмыстар жасаған. Мен де өзімде жеке дүние бір үшеуміз енді бірігіп жұмыс жасау қатты бір қиындық туындатқан жоқ, ол жалғыз адам істейтін нәрсе емес та. Командада жалпы қанша адам? Командада бізде қазір 10 шақты, 10-нан астам адамдар бар. Сіздер бетіңіздерші, енді 10 жылдан кейін, иә, ондай. Басыңа қойдың да бірдеңені, білмеймін, бір флешка сияқты бірдеңені басыңа қойдың да, жаңа батырман басып қалдың да, бүкіл ағылшын сөздер басыңа құйылып кететін де бірдеңені көліп табыңыздаршы, үлкен болдыңызды. Элон Маск жасап жатыр біз үшін, біз соған ағылшын тілін қосып жібереміз. Сіздерге көп алғыс айтамыз, thank you very much дейміз, келгендеріңізге good luck тілейміз деп, сәттілік тілейміз, қолданушылар көп болсын дейміз, солардың қатарында енді алғашқылар болып біз тіркелейін деп тұрмыз. Ағылшын тілін меңгеремін дегендерге де көп алғыс. Сіздерге де рахмет, уақыт бөліп осылай бізге қолдау көрсетіп жатқандарыңызға. Тіл үйреніңіздер, ол тіл үйрену арқылы біз әлемді танимыз, әсіресе ағылшын тілін үйрену арқылы. Сондықтан бұл біздің еліміздің дамуында болашақта үлкен өзінің үлесін қосады. Рахмет осылай қолдау көрсеткендеріңізге. Иә, жемісті болсын. Бізде қуаныштымыз. Рахмет. Біз енді дәл осындай тіл деген тақырыпты ары қарай да көрерменімізге жалғастыра отырып бір материал ұсынғымыз келеді. Сөйлеу бір бөлек, иә. Жаза алу да бір бөлек нәрсе. Ол тіліңді біл деп айталатын Айдар Назеркенің ұсынатын материалы қазір кезекте. Тамашалаңыздар. Қайырлы таң біздің сүйікті, сауатты көрермен. Сіз де мен сияқты сарапшылармен расталған, дәрігерлермен мақұлданған деген сияқты тіркестерді жиі кездестіресіз бе? Қазақ тілінде олар сарапшылар растаған, дәрігерлер мақұлдаған болмай ма? Орыс тілінен тікелей аударуды қою керек қой? Материал, феодал, коммунал сияқты сөздерге орыс тілінің жұрнақтары жіңішкелік белгісі арқылы жалғанады. Ал қазақ тіліндегі сөздерге бұл белгі керек емес. Және л дыбысы жуан күйінде қала береді. Орыс тілінде материальный, феодальный, коммунальный болса, қазақ тілінде материалдық, феодалдық, коммуналдық болады. Соңғы буында йо,
э, ю дыбыстары бар кірме сөздерге қазақ тілінің қосымшалары әрдайым жіңішке жалғанып, жазылып айтылады. Мәселен, актерге, режиссерлер, полюске, Петрден, дуэтке, дебюттен. Түсінікті ғой? Қана ғана шылауларының дұрыс қолдануын ұмытып қалғандар үшін арнайы ақпарат. Ол өлең айтып қана қоймады, домбырада тартты. Яғни, айтып ғана деп айтпайсыз, жазбайсыз. Тілек қана келген жоқ, қалғандары түгел. Байқадыңыздар ма? Қатаң дыбысқа аяқталатын сөздерден кейін, қатаң дыбыстан басталатын қана шылауы жазылуы керек. Жалғыз ғана арманым бар. Жаңа ғана естідім. Яғни, дауысты, ұяң немесе үнді дыбысқа бітетін сөздерден кейін ғана шылауын қорықпай айтып жаза бересіз. Сауатты сөйлеп, жазы беренейік. Біз оған лайықпыз. Дейді, Назерке. Мен айтайын деп едім, қайырлы таң. Жақсы. Кешіресіз. Мен бағана айтқан, ешкім естіген жоқ, мен ешнәрсе айтқан жоқпын. Қайырлы таң, құрметті көрермен, таңдарыңыз берекелі болсын. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Жақсы, енді Алмас, сөз кезегі өзіңде. Шамалы көрермен байқаған болар, тамақ қарлық қалып тұр. Себебі қыстың күні өзіміз көрерменге жылы киініп жүріңіздер, жылы киініп жүріңіздер деп аламыз да, өзіміз айтқанымызды істемей қалып жататын кездер болады. Сондайлардың бірі іштен кетпейді, бәріміздің басымызда болған нәрсе. Оған мән бермеңіздер. Басына не келіп, не кетпейді, Алмас. Бұл негізі суық дегеннен емес, психосоматика. Ой, осы жақсы көретін тағырыбыңыз емес, психосоматика. Алмас, кез келген аурудың бәрі біздің басымыздан, оның бәрінен арылу керек, жұмыс істеу керек, психологтарға барып тұру керек деген сияқты. Тамақ ауырса, психологтардың айтуы бойынша ол іште айтылмай қалған өкпе реніш немесе. Қазір бізде көріп отырған көрермендер тамақ арылып қалған екі адам бір-біріне деп қарады ғой. Не айта алмай жүрсің сен бағана деп ше. Бірден қазір біреудің үйін ұрыс бастап кетуі мүмкін біздің бұндай әңгімемізді кесірінен. Сондықтан байқайық, қазір осы өмірімізбен қатар келе жатқан әлеуметтік желі деген әлем бар. Ондағы қандай қызықтар, қандай өсектер деп айтсам бола ма, болмай ма білмеймін. Аружан өзінен сұрайық. Қазір қайырлы таң, Аружан. Қайырлы таң. Әлемде болып жатқан жаңалықтарда қазір көбіне өсек болып басталады ғой негізі. Таңғы жаңалықтар дейікші. Осы бір аптаның ішінде мен демалыста болған кездегі жиналып алып қалған жақсы жаңалықтар дейік. Демалыста болғанымды дегенде әдейі айтып тұр ғой, іштен ішсің деген сияқты. Жақсы демалып келген сияқтысың. Өте жақсы. Менің көрініп тұр ғой. Ендеше әдеттегідей өз орныңа жайғасып, ист әлемдегі жаңалықтар топтамасын ұсынсаң. Қайырлы таң, оянған жандар. Бір апта демаламын дегенде, жұлдыздар өмірінде көп қызықты жаңалықтар жиналып қалыпты. Бірі аманат етілген көлікті соғып алса, басқалары өздерінің әйелдеріне жаңа көлік сыйлауда. Жұлдыздардың жүректі тебірентер видеолары, жекпе-жек, блогерлердің эксперименттері. Ал онда бастайық. Бүгінгі тізгінде бірінші танымал актер Еркебұлан Тоқтаров, кәсіби боксер Жанқош Тұраров және бокстан әлем чемпионы Ангелина Лукаш жайында айтамын. Біздің спортшыларымыз Алматы қаласында өткен Октагон 37 аралас жекпе-жек турнирінде бұл спорт түріне жеңіс әкелді. Ал осы кеште жас танымал актер Еркебұлан Тоқтаров өзінің бірінші дебютін жеңіспен аяқтады. Жас спортшының қарсыласы ирандық Амир Ярани. Сайыс барысында Еркебұланның жалпы қарсыласы бір емес үш рет өзгерді. Бірақ бұл біздің жігітке еш әсер етпеді. Жекпе-жектегі соққы қатты, ал махаббаттағы соққы одан да қатты. Бір тисе өмірінде де жүрегінде де мәңгі қалады. Айырмашылығы сода, бірақ махаббаттың соққысы қандай болса да тәтті естеліктерге толы. Естелік демекші? Танымал актер, блогер, тележүргізуші Бауыржан Сатов өзінің сүйіктісіне естен кетпейтін сыйлық сыйлады. Мендегі бар ақпарат осы, асыңыз тәтті, күніңіз сәтті өтсін. Ал Алмас, Жұлдыз, мендегі бар ақпарат осы, сіз тізгіні өздеріңізде? Ой, рахмет! Не айтарымды білмей қалдым? Ернімді бояп үлгермей қалдым кішкене. Мен жаңалықтарым қалай сіздерге? Жақсы. Жақсы да бар, кішкене көңілді түсіретін жаңалықтар да бар. Ең бастысы
интернет аман болсын дейм бе? Қалай енді Аружанға арқау болатын материалын дайындауға я? Егер әлеуметтік желіге біздің танымал адамдар жаңа блогер деп жатырмыз, е, салып жатса, демек өзінің бөлісетін мен бар. Демек адам пікір жалпы қалдырсын, мен туралы айтсын деп салады ғой, ол жақсы жаза ма, жаман жаза ма, ол әр бір өзінің блогер танымал адам өзіне байланысты. Егер ол жеке өмір туралы айтқысы келмесе, жасырғысы келсе, онда оны әлеуметтік желіге мүлдем салмайды. Сіз кітап жазыңызшы. Сіз кітап жазыңызшы, Жұлдыз. Мәселен мен. Иә. Мен туралы айтқызығы. Мен туралы айтпай қалса, немесе мен туралы сары пресса жазбай қалса, мен өзім бітіп бірдеңе қылып шығарам да. Мен бітейін деп жатырмын. Бесінші балаңыз сияқты ма? Иә, айтайын деп едім. Мен айтқан дұрыс болған сияқты. Енді менің бесінші балам секілді мәселен, иә. Қаз көрермендер не дейді деп қалды ғой, біраз әлеуметтік желіде көрмей қалғандар бар шығар. Міндетті түрде ол жайында да көргілеріңіз, білгілеріңіз келсе, бірінші маған жазылыңыз десең. Мен өзім айтып беремін. Сосын Аружан айтады. Иә, Аружан өз топтамасын айтады. Иә, ең бастысы не де болса, жақсы хабар көп болсын дейміз, жақсы сөз жарым ырыс дейміз. Біздің Санат Ілиясұлы кез келген мәселеде жақсы жағын көруге тырысады. Ақылы автотұрақтардың да пайдасы бар дейді екен. Қандай нақты пайдасы бар, өз айтып берсін. Астанада автотұрақ ақысы заңсыз алынған. Бұл туралы антикор қызметкері Саян Ахметжанов айтты. Салдарынан көлік жүргізушілер орынсыз айыппұл төлеуге мәжбүр болады. Тоқта, тоқта. Бұл жақсы хабар. Егер Астанаға келсеңіз, көкпен боялған орындарды көресіз. Бұл ақылы тұрақ, сағаты 100 теңге. Бірақ ақшаны алдын ала төлеуіңіз керек. Әйтпесе, айыппұл. Тұрғындар осыған шағымданды. Менің ойымша, шағымданудың ешқандай қажеті жоқ. Ақылы тұрақ басшылары халықты тайм менеджмент керек жатыр. Егер осы білімді басқалардан алатын болсаңыз, 10 000, 100 000 теңге төлейсіз. Ал олардікі арзан, сағаты 100 ақ теңге. Керісінше рахмет айту керек сияқты. Ақылы автотұрақ басшылары экология жанашырлары. Мысалы, сырттан келген Аманбай сағатына 100 теңге төлеп, автотұрақта тұрғанша 90 теңге төлеп, автобуспен жүрмеймін деме ме? Сөйтіп қалада көлік азаяды. Көлік азайған соң кептеліс азаяды. Кептеліс азайған соң ауа тазарады. Міне осылай экологиямыз жақсарады. Былай тұрсаң, міне мына көліктер сияқты. Ақылы сағатына 100 теңге төлейсің. Ал мына көліктер сияқты тұрсаң, тегін. Ең бастысы ерте келіп, бірінші боп үлгеру. Біздікілердің ақшасы көп қой. Мысалы, алдын ала ақылы тұраққа 100 теңге төлей салудың орнына 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Жағдай жақсы ғой енді. Ақшаны қайда жіберетінін білмейді. Қарақтарым, құлақтарыңызда кеспен алып тастаңыздаршы. Антикор қызметкерлер айтады. Енді ақылы тұраққа ақша төлеуді ұмытып кетсеңіз, немесе төлемесеңіз, онда айыппұл салынбауы мүмкін деп. Бірақ әлі бұл мүмкін. Қайырлы таң, құрметті көрермен, жаңадан қосылсаңыз эфирде Оян таңғы хабары. Біздің бір сағатымыз өте шықты зымырап, екінші сағатымызға ойыстық таңғы 8:01 болды. Иә, ары қарай жалғастырайық алмас? Жалғастырайық, құрметті көрермен, сауаттылық адамның қаншалықты білімді екенін көрсетеді, ал адам сол білімнің деңгейіне сай жұмысқа орналасады, ақша табады. Барлық тұрғының алатын жалақсы әртүрлі, бірақ оны жаратулары шамамен бірдей. Азық түлік, электр қуаты, интернет, киім, жолақсы дегендей. Я, Жұлдыз, сен азық түлікке айына құпия болмаса, қанша жаратасың деп буын-буынмен сөйлеп кетсең. Кешіріңіздер. Алмас өте көп. Алмас, шаруаң болмасын дейді сияқты айтатын деп сөйтіп айтып ойлап қой. Өте көп енді. Әр кезде әр қалай өзің білесің. 4 бала, ол кішкентай емес, мектеп қабырғасында оқиды. Құдайға шүкір. Сұраныстар, сосын олар біріне бірі қарайды, бала өсе келе. Ананың қолында анай бар, үстіне киетін, мынадай екен, мен де алғым келеді деген сияқтылар ғой. Мен мысалы 4 баланың есепте, мен аптасына бір рет тек азық түлік етсіз. Иә, 100 000 теңге.
оның ішіне жұмыртқа, сармайдан. Аптасына 100 мың теңге кетеді. Етсіз, етті айына бір рет аламын. Ол енді ары қарай есептемей қояйық. Сонымен өзің ойлашы, айына қанша кетеді маған. Барлығы айта берсеңе шағымды. Иә, рас, бұл жерде енді күлетінде емес нәрсе ғой, негізі қарап тұрсаң. Мен де сол бір айына менікі бірақ енді бір 100 мың шат шығар. Барынша үнемдегім келеді. Барынша мен үнемдегім келеді. Үнемдегім келмесе де үнемдеуіңе тура келіп тұрады ғой негізі. Енді балаң мама, анашым, мына затты алып бірдеңе дайындағым келеді, оның үстіне қыздар енді өсіп келе жатқанын білесің. Анау-мынауды дайындап, пісіріп үйренеді. Біріншісі онша дұрыс шықпайды, одан кейін тағы да алады деген сияқты. Оның да шығындары бар ғой. Пісіретін дүниелерінің. Енді олардың бәрін есепке алып жатқан жоқпыз әзірге. Алмас, енді сен өзің ғана айтып қалдың 100 мың теңге айына. Шамамен жетер-жетпес. Мен енді тамақ аш жеймін деп айтсам, ешкім бірақ сен 100 мың теңге жарататын адам ғойсың. Жақсы, ары қарай өтіп кетейікші, жұлдыз қазір ұрсып қаламыз екеуміз. Бұл жерде енді, бұл енді екеуміздің жеке дара шығындарымыз, ал жалпы қазақстандықтардың көбісі тамаққа еңбек ақысының 53% құртады екен. Дәл осы көрсеткішпен біз халқы табысының басым бөлігін азық түлікке жұмсайтын елдер арасында көш бастап тұрмыз. Бұл мақтанатын жағдай ма, мақтанбайтын жағдай ма? Керісінше білмейміз, бірақ тізімде 39 елді басып оздық. Енді біз жарысқан жақсы көретін халықпыз ғой. Беларусьтің өзі 4-ші орын, 4 орын төмен тұр. Олар жалақының 37.6%-на тамақ алатын көрінеді. Мәдени шараларға, қоғамдық орындарда тамақ ішуге келгенде 3.6%-бен біз тең тұрмыз. Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан сынды бауырлас елдер тіпті бұл тізімде жоқ. Ең қызығына тоқталайын. Люксембург пен Нидерланд халықтары азық түлікке табысының аз бөлігін жұмсайды екен. Бар жоғы 8.4 және 8.7%, ал ойын сауық пен мейрамханалар үшін тапқанының 13.7%-ын қымсынбай қия салады. Енді осы орайда, құрметті көрермен, сіздің пікіріңізге құлақ түргіміз келеді. Сағат сауалы. Жалақыңыз азық түліктен артыла ма? Жаңағы мысалдарды біз айта өттік. Экранда көрсетілген байланыс нөміріне хабарласыңыздар, немесе WhatsApp арқылы хат жолдауларыңызға болады. Міндетті түрде қоңырау шалыңыз, жазыңыз, ой бөлісіңіз, біз күтеміз. Сағат сауалы, айлығыңыз азық түліктен артыла ма? Шамамен 300-350 мың теңге кетеді дейді. Осыдан бір жыл бұрын Астана қаласының әкімі болып жүргенде дәл осы сауалға ол 250-300 мың деп жауап берген еді. Бұл да бағаның тұрақсыз екендігіне бір дәлел деп айтуға болатын шығар. Қымбатшылық белең алған шақта жақсы өмір сүру үшін еңбекақын қанша болу керек деп сұрақты депутаттарға сұрақ қойылып еді бірнеше күн бұрын. Снежана Имашева кемі 1 миллион қажет десе, Серік Ерубаев айда аспанға бірақ шығарып 50-100 мың теңге жетеді дейді. Жейтін астың өзіне жоғарыдағыдай ақша кетсе, 50-100 мың деген жыртықты жамауға жетпейді шынымен. Дәл осы айтылған қаржыға 60-70 мың теңгеге Атырау облысының әкімі Серік Шапкенов айына бір рет үйіне азық түлік алады екен. Бұл орайда Орал қаласының басшысы Миржан Сатқанов 200 мың теңгеге ас бөлмедегі қорды толтырамын дейді. Қымбатшылықтың түп тамыры шет елмен сауда саттық валюталар арасындағы тепе-теңсіздік ақшаның оның ішінде теңгенің құнсыздануына келіп тіреледі. Біз тауардың көбін ақыш, Қытай, Ресейден алдырамыз. Қазір Қытайда ковидке қойылған шектеу 2 жылдан бері жеңілдетілді. Ақшта доллар индексі төмендеді. Ресейде рубль көп мөлшерде басылып жатыр. Рубль осы қарқында шығарылса, түбі күйрейді. Сол кезде теңгеге теріс шағын әсері көп болады деген пікірлерді естіп жатырмыз. Ұлттық банк 2023 жылы доллар құны шырқау шегіне жетеді деп отыр. Ұлттық валютаның нығайынуына кешіресер септігін фактор жоқ дейді. Сарапшылар бұған экономист. Жалпы не дейді пікірін білейік, студиямызға экономист Сәбит Рыспаев қонаққа келді, кіргізейік. Сәбит Мырза, ассалам алейкум, қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз, Сәбит Мырза, жоғары шығыңыз.
Мен өтіп кетейін, сіз осында жайғасыңыз. Ал енді жаңа жұлдыздың айтқан сұрағын тағы да өзіңізге қайталап қояйық. Ұлттық банк 23 жылы доллар құны шырғау шегіне жетеді деп отыр. Ұлттық валютаның нығаюына септесетін фактор жоқ дейді сарапшылар. Бұған экономистер не дейді? Жалпы негізі 2020 ең жаман көрсеткіштер осы 2022-де болып жатыр. Бүкіл әлемдік инфляцияның деңгейі осы жылы 2022 жылы 8.8 болып жатыр. Мына халықаралық еңбек ұйымының алдағы уақытта болжамы бойынша 2023 жылы бүкіл әлемдік инфляция деңгейі 8.8-ден 6.5-ке, 2024 жылы 4.1-ге түседі деген болжамдар бар. Қазақстанға айта кетсек, Қазақстанда 2023 жылы бізде енді соңғы инфляция қараша айында 19.6 болды. Одан қалдың қазанда 18.8, қыркүйекте 17.7. Енді бара-бара инфляция жоғарылап бара жатыр, бірақ алдағы уақытта бізде де енді Ұлттық банктің болжамы бойынша 2023 жылы инфляция деңгейі 7.5 мен 9.5 аралығында, 2024 жылы 7.5 мен 5.5 аралығында болады деген болжамдар бар. Жалпақ тілмен түсіндіруге тырысайық, Сәбит мырза. Мысалға, мен енді сіз өзіңіздің экономистік сарапшылық тілмен түсіндіріп отырғаныңыз түсінікті, бірақ енді... Енді жоқ, стат агенттің деректеріне қарайтын болсақ, енді ең жаман көрсеткіш осы 2022 жылға деп айтып жатырмыз. Енді 23 жылы сіздің болжамыңыз. Осы қаншалықты теңге құнсыздана бере ме? Әр жылы білесіз ғой өзіңіз, әр жылы анандай болады дейді, мынандай болады дейді деп бір болжамдар айтылады, бірақ көбінесе келмей қалады. Бірақ бұл теңгенің де құнсыздануы 2023 жылы, 2024 жылы теңге нығаяды деген бізде бір нақты бір фактор жоқ. Өйткені біз әлемге, басқа бір көрші елдерге біз дайын товар өндірмейміз. Біздің теңгеге, теңгенің нығаюы үшін теңгеге сұраныс болу керек. Сұраныс болу үшін біз мысалы үшін айтайық, бір Toyota-ны біз шығардық дейік, iPhone шығарады дейік, сонда бір әлемдік деңгейдегі бір брендтер, сонда бір дайын өнімдер шығаратын болсақ, біздің теңгеге деген сұраныс артады басқа елдер тарапынан. Сол кезде теңге нығаяды. Дәл қазіргі уақытта біздің теңгеміздің құны мынау біздің сатып жатқан мұнайға байланысты. Мұнай, газ, шикізат. Яғни долларға тікелей байланысты. Дәл қазіргі уақытта біздің теңгеміздің құны шикізатқа байланысты. Шикізаттағы, әлемдік нарықтағы шикізаттың бағасына байланысты. Енді тағы да айта алмаймын деп отырсыз, бірақ келесі жылы қымбаттау... Болжамдар бар, бірақ енді болжамдар енді 2023 жылы 2022-ге қарағанда дұрысырақ болады деген. А мәселен, пәтер, азық түлік бағасы осылай қымбаттай бере ме? Әзірге қымбаттап жатыр. Бұл енді бұл тек Қазақстанда емес, бүкіл әлемдегі тенденция. Мысалы үшін соңғы ақшыдағы инфляция, соңғы 40 жылдағы болмаған инфляция болып жатыр. Еуропада да сондай, Қазақстанның ішінде де осы 14 жылдағы ең үлкен инфляция мына қараша айында. Бірақ енді әлеммен қарағанда Қазақстан жағдайы біраз қиынырақ. Өйткені бағанағы инфляция ақшыда, Еуропада олардағы инфляцияның енді 49%-ы, оларда мына әлемде энергетика қымбаттап кетті ғой, мұнай, газ, оларда енді су деген сияқты нәрселер. Коммунальный услугаға олар өте қымбат төлейді халқы. А бізде әлемде, а бізде Қазақстанда ресми 19.6 дегенімен, бірақ енді мен өзім нақты бағаны қарайтын болсақ, былтырғы бағаға қарағанда азық-түліктің бағаларын қарайықшы, бір кемінде мен ойлаймын бір 40-50% қымбаттаған секілді. Бізге дәл осы тұста қазір хабарласып отырған көрмеміздің ойын тыңдасақ дейміз. Сәбит мырза, қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Алло, ассалаумағалейкум, ата, қалайсыз? Ассалаумағалейкум, Оян бағдарламасын жүргізуші берің, балаларым мен қыздарым қалайсыңдар, денсаулықтарың жақсы ма? Жақсы, ата, шүкір. Өзіңіз қалайсыз? Құдай қуат берсін сендерге, денсаулық берсін, аман есен болайық, қайналайын. Ал енді мына айлығыңыз азық түліктен артыла ма деген сөзге қайдағы артылсын? Егер артылатын болса, ана 1 миллион адам кредит алмас еді ғой. Қазір сол тамаққа жетпегеннен кейін солардың бәрі байқұстар кредит алып осындай дәрежеге түсіп жатыр. Менің енді ойым бар, айтайын деген. Мысалы үшін мынаны жекеменшіктің, біз қазір магазиннің жекеменшік, азық түлікті өндіретіндер жекеменшік, солар ойына келген бағаны қояды дағы белгілі бір монополияның белгіленген несі жоқ, ақшасы белгіленген баға жоқ. 10 мың теңге қосылса пенсияңа, содан кейін оны 20 мың теңгеден артылып ана жерде сатып жатады, сонымен жетпейді ештеңкеге. Сондықтан менің айтайын дегенім, мына өкімет
Өкмөт бекер деге карамай осы азык-түлүктүн баарын өздөрү сатып алып, өкмөттүн багасында мына магазин. Рахмет, түшүнүктү ага, энди сиздин айына алатын жалакыңыз канча? Зейнет театр. Болмайт. Казыр астан кырдай деп атыр адамдар. Оо. Ата сиз жалакыңыз айына алатын. Я мен айына алам, пенсия алам мен. Пенсия. 100 000га жетпейтин пенсия алам. Өнөгөн ого 7% кошканда магазинге 14 000 теңге так кошуп жиберет. Сонда мен аны магазинге барганда 50 000 теңге мен жанагы иштеке алмайм мен. Сонда не болот? Алды ол менин балдарымды сондай мисалсыз далаттар 70 000 80 000. Жаксы, ата, рахмет, эсиңиз. Энди атаңга биз зейнеттеги киши го энди. Мен негизине рас айтып жатыр. Мына казыркы убакта адамдардын табысынын көп бөлүгү баанысыр айтып жатсыр 53% деп. Негизи накта 52.8 деп айтып жатыр. Расмий маалымат боюнча. Бул негизи өтө жогору. Мисалы үчүн бул 52.8 адамдардын табысынын 53% азык-түлүккө кетүү деген бул Африка элдеринин деңгээлинен да төмөн. Солтүстүк Африкадан да төмөнүрөк, а оңтүстүк Африка оңтүстүккө кеткен сайын Африка кедейлене берет. Сол элдердин деңгээлине жетип калдык азыр убакта. Жана агабыз айтып кетти го, тұрақталмай жатыр деп. Я, оны да негизи бага баганы биз канча нарык реттейди деген мен антимонопольный комитет баганы ошондой бир 15-20% аралыгында гана кошотундай кылып оны кадагалап отурган дурус деп ойлойм. Өйткөнү ұстап туруу керек. Бул неге ұсталмайды? Бага ұсталмайды, себеби биз бага энди канча дегенмен баганы баарыбир нарык реттейди го. Биз көбүнесе биз өнүмдөрдү сырттан алып келебиз. Мынау көбүнесе биздин импорт жасайтындардын азык-түлүктүн көбүн көбүнесе биз сырттан алып келебиз. Соңгу убакта мисалы үчүн осы рубльды карайтын болсок, бир 9 ай бурун, 10 ай бурун рубль бир рубль 5 не туратын болса, теңге туратын болса, казыркы убакта рубль 7.5-8ге чыгып кетти. Жаксы, энди 40-50% Ресейден келетин азык-түлүк товарлардын баары кымбаттап кетти. А биз эгер кез келген снигерс, шоколадтар, барлыгы заводдордун баарын Ресейге соккан, а Ресейден казыркы күндө рубльдин өзү 50-60% кымбаттап кетти. Одан бөлөк логистика кымбаттады, башка да шыгындар кымбаттап кетти. Сомен кымбаттады. Ал биздин энди караңыз, өзүбүздүн элде өнүм өндүрөтүн өнүмдөрдү көбүнесе колдомайды го. Улардын багасы ондай бир тенденция да бар негизи. Биз өткөнү ондай тенденция бар. Биздин негизи жалпы баганын арзандауы үчүн өзүбүз азык-түлүктү өзүбүз өндүрүүбүз керек. А бизде халыкта халык мемлекетте ошол нерсени билмейм неге экенин катты колдоп жаткан жок. А халыктын өзүндө де мисалы үчүн анда бир отандык өнүмгө деген катты бир сураныш жок. Керісінше, халықта мысалы үшін бір жергілікті бір өнім шығаратын болса, неге екені белгісіз, бір шетелдік өнімге сондай бір алғысы келіп тұрады. Мысалы мен мүмкін жарнамасы жақсы шығар шетелдік өнімнің. Шетелдік өнім жарнамасы жақсы болғанда да, жоқ, жарнамады да деп ойлаймын, білмеймін, сондай мен ойлаймын, себебі қараңыз, мен енді қарапайым халық, мен тұтынушымын, иә. Мен дүкенге барған кезде сүт өнімдерін мәселен алайық, иә, сүт өнімдерін алатын кезінде өте көп шетелдің өнімдері тұрады. Бірақ олардың жарнамасы енді айғалап барлық жерде жарнамалайды. Оның жарнамасы енді маркетингі өте керемет. Ал өзіміздің отандық өнімді алып, тұтынып, сатып алған кезде, дәмін көрген кезде, ол анау шетелден келген өнімнен әлдеқайда дәмдірек, әлдеқайда пайдалырақ, және әлдеқайда оның табиғи өнімі құрамы жақсы. Бірақ оның жарнамасы, маркетингі өте төмен көрсетілмеген. Сосын бізде мынандай көп халықтың арасында қалыптасып кеткен ғой, біздікілер не өндіре алады деген сияқты. Ондай нәрсе бар негізі. Осы нәрседен жайлап арылуымыз керек сияқты да. Мысалы үшін мен осы Астана қаласында бір түрік азаматының үйіне қонақта болдым. Үйіне кірсем бүкіл техникасының бәрі түрік фирмасыныңкі, Беко деген компанияның кейін айтасыз. Былай қарайтын болсаң, ол Бекодан арзан техникалар көп Қазақстанда. Бағасы жөнінен, сапасы жөнінен, Жапонның басқа да сапалы техникалар бар. Сонда ана түрік басқа елде жүрсе де өз елінің тауарын тұтынуға тырысып жатыр. Бізде де сондай нәрсе болу керек негізі. Әрбір халық бағана түріктерді қарайтын болсаң, оларда базарларына кетіп барасың, садыже түрік малы деген нәрсе бар да. Енді адамдарда сондай бір нәрсе қалыптасқан, бірінші кезекте өз елінің
товарларына артықшылық береді. Енді осындай жағдай бізде де болатын болса, біз әрбір адам өзі саналы түрде түсіну керек. Мысалы үшін бар, отандық өнімді алатын болсаң, отандық өнімді қолдайтын болсаң, ол отандағы әрбір адамның жалақысына әсер етеді. Әрбір шығарған өнім ол біздің мемлекеттің бюджетіне салық әкеледі. Яғни біздегі кез келген отандық өнімді алған адам сонымен қатар біздің еліміздің де өсіп өркендеуіне өз септігін тигізеді. Сондай оймен. Я, енді тура осы жерде мынадай сөздермен қорытындылауымыз керек сияқты. Я, бұл әңгімені жаңағыдай кәсіпкерлерге ешқандай қолдау жоқ емес. Оларға қолдауды біз өзімізде қарапайым халықта көрсетуіміз керек. Дүкенге кіргенде бірден отандық өнім жаңағыдай приоритетте отандық өнім болу керек. СТКЗ сертификаты бір белгіленген тауарлар тұрады ғой негізі қазақстандық өнімдерде. Қазақстандық өнімді тұтынайық, өзіміздің отандық кәсіпкерлерді қолдайық, деуіміз керек шығар. Жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыз ғой, қай жерде жүрсеңіз де өз елінің тауарын тұтынып отырсақ. Иә, ондайлар да бар. Сондықтан, құрметті көрермен, Сәбет, сізге көп алғыс айтамыз студияға келгеніңізге. Отандық өнімді қолдайық, отандық эстрада әншілерін де қолдайық. Солардың бірі ол Айри, қазір сіздерге жаулап алды «Махаббат» әнінің каверін ұсынады. Жаулап алды махаббат. Біз жаулап алдық көрермендің
көңілін. Көңілін, иә. Иә, назарын дейміз. Сол аяқ үнемі болсын деп тілейміз. Құрметті көрермен, хабарда болыңыздар. Күнделікті таңса 7 мен 10-ның арасында осы студиядамыз. Сіздерге арнайы ұжым. Мен қысқаша осы біздің ұжымымыз туралы айтып кетейінші, көрермендерімізге. Біздің ұжым 40. Қаншадан? 43 адамнан ба? Сондай 45. 45 адамның төңірегінде. Эфирде енді біз студияда жұлдыз екеуміз ғана болғанмен, кадрдың артында операторлар бар. Деген сияқты 30 адамның еңбегі екі адамның аузында деп бір әріптесім айтқан еді. Біздің құлақта қанша адам отыр? Иә, мына жерде бізде құлақта шығармашылық ұжым үнемі байланыста режиссерімізбен, продюсерімізбен. Біз сіздер үшін арнайы желі, эфир желісі де ашық тұрады. Әлеуметтік желілік парақшамызға да хабарласып міндетті түрде көп деп жазады негізі, көп деп жазады. Жекеге шықты бізге жазсаңыздар болады құрметті көрермен. Мархабат, біз қуана-қуана сіздермен кері байланысқа шығып, сіздермен дос болуға асықпыз. Әсіресе Алмас өте көп жаңағы оқырман болған қалайды, дос болған қалайды. Сондықтан Алмастың жекесіне жазсаңыздар бірден жауап береді. Күшті үнетіп тұр, өзімді жарнамалап алдық, иә. Ары қарай жалғастырайық енді. Құрметті көрермен, кеше елордамызда қазақ күресінен әлем чемпионаты басталды. Аталмыш дода 3 жас мөлшерін, яғни ересектер, жастар мен жасөспірімдердің сайысын қамтыған алғашқы әлем біріншілігі. Чемпионат 14-ші желтоқсанға дейін созылады. Жарыстың бірінші күніне Мағжан шоулы жасайды. Көрейік. Достар, сәлем. Бүгін біз Астанада өтіп жатқан қазақ күресінен әлем чемпионатына келдік. Бүгінгі жарысқа 45 мемлекеттен 350 палуан келіп отыр. Дүбірлі додадағы қызықтарды бірге тамашалайық. Сіз қай спорттан келдіңіз? Қызық сұрақ. Мен дзюдо және күреспен айналысамын. Енді міне қазақ күресінен бағымды сынап келдім. Барлығы ойдағыдай, бірақ кейде ережелерді шатастырып жатамын. Қызық болғалы жатыр. Соңғы сұрағым, сіз жарыста жеңемін деп ойлайсыз ба? Өзіңіздің мүмкіндігіңізге 0-ден 10-ға дейін қандай баға бересіз? Бұл да қызық сұрақ екен. Мен 90 келі салмақта күресем, бірақ менің салмағым 81 келі. Бойым ұзын болса да, өзімді кішкентай сезініп тұр. Әрқашан позитивті ойлаймын, сондықтан 10 деген баға берем. Жарыс жоғары деңгейде өтіп жатыр. Біз Бразилиядан жарысқа тек қатысу үшін ғана емес, жақсы өнер көрсету үшін келдік. Мен 65 келіде күресемін. Құдай қолдап, олжалы боламын. Алексей Луценко, Польша, қарсыласы көп берінде. Кілемге енді шығайын деп жатырсыз ба? Иә, қазір шығамын. Бұл бүгін бірінші жекпе-жек пе? Иә, бірінші. Қарсыласыңыз кім? Менің қарсыласым Қазақстаннан. Ол менің салмағымдағы ең үздік күресші. Бұл мен үшін соңғы жекпе-жекте болуы мүмкін. Жарысқа өтіп жатыр. Жарыс өте жақсы. Дәрежеде өтіп жатыр. Сен сүйікті күресшің кім? Сүйікті күресшім Бекжан Төлеп. Ол бүгін шығады ма? Иә, шығады. Ашық қойды ма? Жоқ, ертең шығады. Ал жалпы қазақ күресінен Қазақстанды қоспағанда қандай елдер мықты? Өзбекстан, Грузия. Қай жақтан боласыз? Мен ақштан болам. Жаттықтырушысыз ба? Иә, және күресшімін. Ертең кілемге шығам. Қалай ойлайсыз, командаңыз бүгін жеңіске жете ме? Олай деп ойламаймын. Неге? Өйткені олардың көбі қазақ күресінен жарысқа алғаш рет қатысып жатыр. Тәжірибелері аз. Біздің көрермендермен қазақ тілінде амандаса аласыз ба? Иә, әрине. Салам. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Рахмат. Come on!
Kazak küresi sizin elinizde kanşalıkta tanımal sport? Kazak küresini adamlar biledi. Bizden jahta bu sportpen aynalısatınlar kubeyip keled. Jarıstar bop tura. Judoşlar men küresçiler gelip katsa. Jıl sayın damıp keletti alamın. Alim чемпионатына жерлесimiz Аман келди Ерасыл дейтін чий палуанға көрсетін палуанымыз бар. Соған қолдау көрсетуге ертерек келдік. Жарыстың екінші күні шығады, бұйырса сәттілік дейміз Ақтөбе алға. Қоршыларыңыз қалай өнер көрсетіп жатыр? Ойыңыздан шығып жатыр ма бәрі? Енді ойында шыға бермейді ғой. Бір Алла Таладан ойындағы да болмаса так. Енді қазір ұтқаны да бар, ұтылғаны да бар. Қазір жаңағы біздің қызымыз мен Қазақстанның қызымен көресіп өтіп атып жан басты. 14 секунд қалған ұтылды ғой соның бар. Сондай болады екен де. Қалғандар жақсы келе жатыр. Ал былай жалпы Қырғызстанда қазақ күресі дамып келе жатыр ма? Дамымаған ба? Дүние жүзілік қазақ күресі 2005 жылы ашылды ғой. Дүние жүзілік болып. Сондан бастап біз тұңғышлардан бастағанбыз ғой. Бізде Құдайға шүкір болып жатыр. Әлем чемпиондары бар, Азия чемпиондары бар, Азиядағы ең жеңімпаздары бар. Сіздің ойыңызша бүгін қандай елдер басты үміткер бірінші орын алуға? О, енді қазір барлығымыз біз мысалы Өзбекстан менен, Монголия менен, Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Грузия барлығымыз беттесіп жүргенбіз ғой. Енді қалай не деді ғой? Бақжансын деді ғой. Бақжанғанға жараса болады ғой. Қайырлы таң, құрметті көрермен, хабар арнасына тікелей эфирдеміз. Жалғастырайық. Қазір ешкім заманнан да, қатардан да қалғысы келмейді. Барлық әлеуметтік желіде болсын, өз ортасында болсын, жаңа бір дүниемен таң қалдырып отырса, дамуға, үйренуге, ізденуге құштарлық танытып отырады. Иә, Алмас, оның рас, онымен келісем. Студиямызға дәл қазір 80 жасында ағылшынша сөйлеп үйренген қарияда келді. Бұл дегеніміз, қай жаста болсаң да бірдеңе үйренуге шектеу жоқ. Қазір цифрлық сауатты болуға жастар ғана емес, сонымен қатар зейнеткерлер де қызығушылық танытқан. Иә, дәл сол зейнеткерлердің жаңа еркін мүмкіндіктерге жетуіне көмектесіп жүрген оқушылар мен ілім алып жүрген зейнеткер бүгін бізде студияда қонақта. Жасы үлкен кісілер нені қалай қанша уақытта үйрене алады, өздерінен дәл қазір сұрап білеміз. Енді жоба жетекшісі Болат Насығазы, ілім алушы зейнеткер Зүлфия Дрегер және оқушылар Мәлика Адаспаева, Айгерім Сәтімова, Камила Дәуітхан. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Good morning. Білетінді айтып алсаңыз негізі. Енді жоба жайында айтайықшы алдымен. Болат, сіз өзіңіз айтып берсеңіз. Әрине. Жалпы бұл жобаны оқушыларымыз өткен жылы 10-шы сыныпта оқып жүргенде бастады. Жобаның негізгі мақсаты зейнеткерлерге цифрлық сауаттылықты үйрету, жоғарылату. Яғни өзіміз білеміз, әртүрлі қазір әлеуметтік жаңа приложениялар бар, қосымшалар бар, әртүрлі банктің нелері бар, қосымшалары, Тугиз, Айтек деген сияқты. Әрбір зейнеткердің өмірінде маңызды рөл атқаратын осы қосымшаларды жеңілдету дейсіз ғой, иә? Иә, жеңілдету. Мен де жиі қолданамын сонда, қазірдің өзінде зейнеткерлер қатарына еніп кеткен бе? Жаңа Айтек, Даму Мед дейді. 30-дан асқаннан кейін келе деген сөз ғой, сол бір иә категорияға санатқа еніп кетеді деген сөз ғой. Біздің білуімізше бұл жоба әлеуметтік жоба. Иә, әлеуметтік жоба. Иә, енді қыздардан сұрайыншы, бұл идея қайдан келді? Жалпы біз зейнеткерлердің әлеуметтік кеңістікте бейімделу мәселесін көрдік өз тәжірибемізден. Себебі біздің де ата-әжелеріміз ұялы телефондарды қалай қолдану екенін толықтай білмейді. Мәселен, қазіргі таңда көптеген зейнеткерлердің ұялы телефондары бар, бірақ оны қалай пайдалану керек екенін бәрі біле бермейді. Сондықтан да осы курсты өткіземіз деп шештік. Сіздер қазір 11-ші сынып оқушысыз. Yeah. Былтыр бастадыңыздар, иә? Иә. Yeah. Енді алғашқы оқушылардың тәлімгері Зүлфия апайымыз болып отыр ғой. Қарап тұрсыз, Зүлфия апай. Қайырлы таң. Good morning деп тағы да айтайын. Ағылшын тілін үйрендіңіз ғой сіз, иә, оқушы қыздардың көмегімен. Үйрендім, иә. Вот биыл қыздар бізге объявление чатта беріп, келіп оқуға шақырды.
Сол оқуға бардық. Біз бір сколько там нас, не помню. Қанша уақыт үйрендіңіз, жұмсадыңыз? 2 ай. 2 ай? 2 ай. Тамаша. Қыздар. Дұрыс. 2 ай. Не үйрендіңіз? Неге үйрендім? Иә. Не үйрендім? Приложениемен. Төлем ақы жасауды үйрендіңіз? Иә. Әлеуметтік желі. Тугиз. Такси шақыру. Әлеуметтік желіде тіркелгенсіз бе? Әлеуметтік желіде тіркелгенсіз бе? Иә. Инстаграм. Иә, Инстаграм, Фейсбук, Телеграм деген сияқты. Иә. Сол Зүлфия ханым мықты жүргізіп қойдың сияқты Инстаграмдай қазір. Иә, WhatsApp-та архивация жасау деген. Ой, архивация жасау, иә. Часта. А, чатта керек статьяны табу. Іздеп. Тез ғана. Текстті табу. Негізгі мамандығыңыз қандай? Профессияңыз? Өзімдікі? Иә, оқыған, қандай мамандық таңдаған едіңіз? Кім болып жұмыс істедіңіз? Токарь болып істедім, Токарь. Водитель аккумуляторного погрузчика. Қандай керемет. Қандай керемет. Рабочий специалист. Міне, үйренем деген адамға кез келген уақытта. Енді қазір осы оқушы қыздардың оқушысы деп айтуға болады шығар, бір түрлі естілгенмен де қыздардың көмегімен шетел асып ертең кез келген уақытта телефонмен жүріп тіл үйреніп алып саяхаттауыңызға да болады қазір. Енді қанша оқушы қыздар, қанша оқушыларыңыз бар? Жалпы 50-ден аса оқушыларымыз бар. Вау! Бір 10 шақты шығар деп ойлаған ба қазір? 50 шақты. Иә. Тамаша. Кәдімгі бір ойын түрінде қалай өтеді сабақтарыңыз? Малика, әйгерім, иә, сіздер жауап берсеңіздер де болады. Жалпы сабақтарымыз практикалық түрде өтеді. Біздің волонтерлеріміз телефон, зейнеткерлерге көмектеседі. Мысалға бір қосымшаларды ашып, қалай қолдану керек екенін көрсетеді. Тамаша. Енді негізгі сұрақ. Қазір бізді көріп отырған бүкіл Қазақстан көріп отыр бізді қазір. Миллиондаған көрермен. Осы зейнет жасына келген көрермендеріміз сіздерді онлайн арқылы тауып оқуларына болады ғой. Және қалай таба алды, қалай жазылуға болады. Қай қосымшадан. Мүмкін бір арнайы өздеріңіз сайттарыңыз бар ма? Қалай сіздер тауып алды? Инстаграм парақшамызда оқушыларымыздың осы жобасының ресми парақшалары бар. Digital literacy деген. Яғни... Ағылшыннан аударғанда цифрлық сауаттылық деп аударылады. Digital literacy. Digital literacy. Иә, literacy. Literacy. Иә. Инстаграм парақшасы құрметті көрермен, өздеріңіз көріп отырсыздар. Рас, кейде болады. Мен енді жасыратыны жоқ. Мен көп әлеуметтік желіде отырған кезде, мынау жаңағы Дамыметті қоя салдым, Еговты қоя салдым мүлдем. Кәдімгі бар ғой, лабиринт, фавна деген бар ғой, сондай сияқтыға бір кіріп кеткендей боласың да, қатты не істей бастаймын, ашулана бастаймын. Оның бірақ негізі келіп көрсетіп түсіндірген кезде мамандардың оп-оңай екеніне көзің жетеді. Сондықтан бұл осы қыздардың бастап отырған әлеуметтік жобасы өте маңызды деп ойлаймын. Енді біз қазір Зүлфия апайымыздың оқушы қыздардың көмегімен неге үйренгенін көргіміз келіп отыр. Қалай көрсетсек болады? Ұялы телефоныңызды алып, мысалы, сіз үшін ең мүмкін емес, маған мен мынаны ешқашан біле алмаймын, үйрену мүмкін емес деген қандай нәрсеге үйрендіңіз? Дәл қазір соны көрсете аласыз ба? Камера жақынап кеп көрсетеді, телефоныңызды ашып. Егов мысалы. Таксиге тапсырыс беріп, бәрібір бір жақ кетіп қалайық болмаса. Таксині шақырайын. Таксиді шақырайын. Және такси шақыру сосын қандай қосымшаларды айттық біз жаңа? Егов? Просто Тугиз, Егов, Фейсбук, Инстаграм. Сіз жаңа өзіңізге қажетті кез келген статьяны, мақаланы тауып ала аламын дедіңіз, соған үйрендім дедіңіз. Соған бір лайфқа көрсетіңізші, мәселен, өзіңіздің жаңа мамандығыңызға байланысты токарь болып жұмыс істедім дедіңіз, әлемге белгілі токарьлар деп жазып, деп тауып, мысалға, қандай ақпарат көздерінен оқисыз деген сияқты біз деп көрсетіп. Сіз нені үйрендіңіз ғой, мына Google Chrome-да? Нет, я не хотела отсюда, ну ладно. Жоқ, өзіңіз не істегіңіз келеді, соны істесеңіз болады. Иә, такси шақыртсын. Такси? Такси шақырамын. Такси шақырайық. Жоқ, ну вот, өзімдікі чаттан
керек статьяны таба аламын. Керек статья дегенде керек мәтінді таба аламын дейді. А, WhatsApp-та ғой жаңа. WhatsApp-та мысалы жаңағы іздеуді басып. А жақсы соны көрсетіңізші. Иә. Я жаңа. Оны мен білмейді екен. Архивациялау дедіңіздер, мен мысалы білмеймін, ол не нәрсе екен де. Не үшін керек ол? Біздің чат бар, серебряный волонтер деген. Вот сонда қандай сөз табайым. Сіз волонтерсіз бе тағы да? Иә, серебряный волонтер. Ол не деген сөз? Біздің группада 50 плюс деген күміс зейнеткерлер, иә? Иә. Топ. Біз боласамыз қарттарға. А, көмектесеміз, иә. Жиламыз. Бірден тауып алуға болады десе, иә. Мен оны өзім жақында үйренгенмін. Қалай екен айтшы. Мен ұялып отырмын. Негізі архивациялау деген нәрсе мен білмеймін негізі. Не үшін керек қыздар айтыңыздаршы? WhatsApp-тағы архивациялау деген нәрсе не үшін керек? Мысалға, мысалға егер де сіздерге бір чат керек емес болса, және де ол чаттан сообщениеларды алғыңыз келмесе, онда осы чатта архивқа тастайсыздар. Яғни, олар бір топ жаза береді, әлденге нәрсе жібере береді, шығып кетуден ұят. Спам, да? Туысқандардың тобы көбіне. Шығып кете алмайсың, аласыңдар архивацияға. Я, я деп қойсын, құтты болсын, рахмет. Қазір эфирден шыққан соң, туысқандардың чаты сені шығарып жүрсе. Сауап деп па? Қайтып кіргізбей қойса. Қыздар, енді жақсы зейнеткерлермен жұмыс жасаған кезде қандай қиыншылықтар мен тап болдыңыздар? Сыны кезде ешбір қиыншылық жоқ, бірақ ең бастысы оқушылар сыны, мұғалімдер сынына дұрыс болу. Өйткені біздің әрбір оқушымыз практикалық тапсырмалар орындаған орындаған кезде көмекке мұқтаж болады. Зейнеткерлер. Иә. Түсінікті. Ортадағы қыз иә деді ғой. Иә. Содан кейін мынандай бар ғой. Connected, одан кейін Chevron, олар не сөздер? Яғни Connected бұл біздің негізгі ресми әріптесіміз. Өздеріңіз мүмкін білетін шығарсыздар. Connected бұл үлкен әлеуметтік жоба Қазақстандағы. Бұл жобаның негізгі мақсаты пандемия кезінде ерекше белсенді болды. Пандемия кезінде көп деген оқушылар әсіресе ауылдық аймақтарда, қалаларда, мысалы ноутбук немесе телефонсыз қалды. Ал сабақ барлығы онлайн болды. Сол кезде осы Connected деген жоба арқылы көп деген балалар тегін ноутбук пен телефондарға қол жеткізді. Оның жетекшісі Гүлназ Қорданова деген жаңағы қыз, қазіргі сол жаңағы жобаның жетекшісі қазіргі уақытта Гарвард университетінде оқып жатыр. Сол Гүлназ ханым өзінің командасымен сол Connected жобасы бізге үлкен көмек берді. Оларда осы пандемия кезінде жалпы алдын ала YouTube-та жазылған сабақтар болды онлайн. Сол сабақтарды біздің оқушыларымыз қолданып материал ретінде сабақтарын өткізеді. Тамаша. Зүлфия ханым, таптыңыз ғой деймін. Таптым, иә. Яғни, сіз WhatsApp-ты ашасыз да, керек чатқа кіремін. Сол чатта қандай статья ма, текст не керек, соны іздеп тауып аламын, иә. Деп айналдырып оқып отырмайсыз, керегіңіз ғана тересіз деп шыға қояды керектерсіне. Біз енді керемет жоба. Мынау негізі қазір басқа өзге қаланың өкілдері де өздеріңіз сияқты оқушылар бар, волонтерлер бар. Бір ойға келіп, сіздерге қосылып, сіздермен бірлесе болмаса, тура сіздер сияқты бөлек болып өз өңірінде аға буын өкіліне қазір мысалы өтте телефонға байланған заман болды ғой. Банктік аударымдардың өзін жасау кейде қиын болып жатады. Менің өзім кіріп аламын да, мен жақында ғана өзім көрдім, бүкіл менің құжаттарымның барлығы соның ішінде бар. Деген сияқты нәрселер үйреніп алуға болады осындай бастамалардың арқасында. Сіздерге көп алғыс айтамыз. Жобаларыңыз сәтті болсын, оқушыларыңыз көп болсын, оқушы қыздар. Өздеріңізді, оқуларыңызды жақсы оқуды ұмытпаңыздар. Рахмет. Күндеріңіз сәтті өтсін. Ал енді құрметті көрермен, керемет осындай күшті атмосферада біз жарнамалық үзіліс жариялаймыз. Хабарда болыңыздар, алыстамаңыздар. Бір демалып алдық, әдемі ән, иә? Әдемі.
әнімі? Әділдің орындауында «Түймедақ» деген шығармасы болды. Әділдің өте әдемі, демалып қалдық десем де болады. «Түймедақ» дегенге, «Түймедақ» шай есіме түсіп кетті. «Түймедақ» шай өте пайдалы. Бекер айттың ғой, таңғы шайымды әлі ішкен жоқ едім. Үлгереміз, біздің негізгі міндетіміз, біздің жұмысымыз көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлау, күні бойы сергек жүріп, күлімдей жүріп, позитивті ақпараттарды еске ала жүріп, жұмысты. Иә, пайдалы ақпараттармен бөлісу. Өзекті, ең бастысы. Иә, өзекті. Ақпараттар демекші, енді әкімдердің... Иә, әкімдерді болсы, позитив-позитив, әкімдердің жұмысына кіріп кеткенін қалай болды? Жарайды. Әкім дегенде бәрі бітіп қалды ғой қазір. Біз енді оған дейінгі... Интрига. Иә, иә. Интрига, интриганы қоя тұрамыз, ол тақырып міндетті түрде көтеріледі. Біз бірінші болып айтамыз ол тақырыптарды және. Жақсы, он ендеше кино әлеміне ойсайық, иә? Кино. Иә, рекетир, қазақша бизнес және тағы басқа рейтингі жоғары фильмдерде бой көрсеткен актер Жанбай Жанбаев қазақ фильм басшылығына өкпелі көрінеді. Менен неге комедия жанрындағы фильмдерге көп түсесіз деп сұрайды, ал мені қазақ киностудиясы керек қыла ма дейді актер. Осылайша бұл ұжымда осыдан 20 жыл бұрын жұмыс істеген және қазіргі мамандарды салыстырды. Қор бөлек бағытта екінші жақта, кинематографистер одағы үшінші жақта, киностудия қазіргі ұжымда ауызбіршіліктің жоқтығы саланы алға сүйремей отыр дегендей айтады. Кинотанушы мамандар бұған қосылар мекен студиямызда? Бейне байланысты. Баубек Нөгербек кинотанушы, кино сыншы. Баубек Мұрза, ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Алейкум ассалам, қайырлы таң. Енді жаңа сауалды өзіңізге арнаймыз. Жаңа айтылған Жанбай Жанбаев Мұрзаның сөзіне қосыласыз ба? Бұрынғы басшылық басқа, қазіргі басқа деген сияқты біраз назын айтты. Енді бұл қазақ фильм киностудиясының өзіне жеке қатысты мәселе деп ойлаймын. Өйткені Жанбай Жанбаев енді киностудияның штаттық актері. Сол киностудияда енді қанша 40 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келе жатыр. Ал енді ол жалпы ішкі бір мәселе деп ойлаймын. Нақты айтқанда сондай. Енді олай болса сұрақты жалпылама қояйық. Қазақ киносы қазір сіздің ойыңызша жаңада қайтадан айта өтуім керек. Жанбай Жанбаев Мырзаның өзіміз енді кино көрермендер ретінде жақсы білеміз. Көп деген отандық комедия жанрында фильмдерге ғана түседі, комедия жанрында таспалып жатқан фильмдер өте көп деген сияқты. Бұл ненің белгісі? Комедия енді ол кісінің өзінің амплуасы әрине, актер ретінде комедиялық жанрларда көп түсіп жатыр, бірақ бұл үрдіс ол соңғы кездері пайда болған. Өйткені оған дейін ол әртүрлі жанрларда фильмдерде түскен, ертегі фильмдерде түскен, мысалы 80 жылдары. Рекетирдің өзінің алсақ та ол криминалды драма болған. Ал кейін соңғы кездері мына қазақша кәсіп, бизнес по-казахски фильмнен бастап, әсіресе осындай комедиялық амплуа болып кетті. Бауыржан Мырза, енді оның бәрі түсінікті, комедиялық фильмдер түсіріліп жатыр, жаңағы көптеген комедия жанрына басым болып жатыр деп жатырсыздар ғой. Я, ол да орынды шығар, бірақ қазақ фильм студиясында бізде көбінде өздерінің фавориттерін кешегі кім Жанбай Жанбаев айтып кеткендей, өздерінің әртістерін, өздерінің фавориттерін ғана түсіреді. Ал жаңа сіз өзіңіз айттыңыз, Жанбай Жанбаев секілді көптеген әртістеріміз бізде штатта тұр, иә, қазақ фильм студиясында. Бірақ ол кісілерді өкінішке қарай киноға түсуге шақырмайды. Сондықтан осындай жеке кәсіпке айналдырып кеткен, мен керісінше Нұрлан
Қоянбаев мырзаға алғысымды айтқым келеді. Өйткені қаншама актерларды қайта шығарып жатыр ғой экранға, үлкен экранға. Актерлардың жағдайын кім ойлайды, айтыңызшы? Және алатын жалақысы да өте төмен. Я түсінікті. Шынымен де енді ондай жайттер әрине орын алып жатыр. Бірақ оны да біз жалпы үрдіс деп айтуға қате болар деп ойлаймын. Оны жалпы жеке нақты мысалдар ретінде қарастыру керек. Неге сондай жағдай орын алып жатқаны? Ал енді айлыққа келгенде әрине ол айлық шынымен де төмен бізде. Жалпы өнер саласының барлық мамандарын айтсақ болады. Өйткені бізде ең соңғы кезде, ең соңғы бұл өсетсі ол айлық. Мысалы, нормативтерді ауыстыру, оның бәрі сондай ұзақ процесс. Мысалы, инфляция ауысады, жалпы айлық көтеріледі көп мамандардың. Ал осындай шығармашылық мамандардың айлықтары артта қалып қалады. Осы себептен енді осындай проблема бар. Баубек мырза, Жанбаевтың тағы бір айтқан бір сөзі бар. Сіз мүмкін оны естідіңіз, естімедіңіз. Әйгілі актер Фара өмірден озар алдында менен 100 мың теңге көлемінде қарызға ақша алған еді деп, соншалықты сонда деңгейі актерлердің нашар болғаны ма сонда? Қазіргі актерлердің сұраныстың мүлдем жоқтығы ма? Қалай, қандай енді сіз кинотанушы, киносыншы ретінде отандық актерлеріміздің сұранысын, жаңағы осы проблемасын қалай шешуге болады? Қалай шешуіміз керек? Жанбай Жанбаевтың осындай марқұм Фархат Абдырайымов туралы айтқанын естімеппін. Ол енді шынымен проблема бар, яғни материалдық айлығы төмен. Енді оны өзгерту, ол әрине тек заңнама арқылы өзгертуге болады. Баубек мырза, енді қорытындылай келе, иә, тікелей эфирдің уақытына байланысты. Енді осы жаңа сіз айтып жатсыз проблема, проблема деп, осы проблемаларды шешу үшін нақты не істеу керек, қандай қадамдарға бару керек? Актерлардың тарапынан болсын, қазақ фильмінің өкілдерінен болсын, мемлекетті қызметкерлердің тарапынан қандай қадамдарға барған дұрыс? Заңнамаларға өзгерістер енгізу керек, нақты айтқанда. Соның ішінде осындай айлықты уақытылы осындай нормативтерді мына жыл сайын қайта қарастыру деген сияқты. Өйткені олар жыл сайын қайта қарастырылмайды. Ал бір айлық өссе, ол кәдімгідей бір кейде 10 жылға дейін сол бір айлықпен жүре береді. Рахмет, Баубек мырза, сізге уақыт бөлгеніңізге, күнің сәтті өтсін дейміз. Құрметті көрермен, енді расымен де біз айтып отырған тақырып, негізі Қазақстанда кино туралы заң 2019 жылы қабылданды. Енді күшіне ене бергенде карантин болды, анау болды, мынау болды. Біраз әлі нәрселер, Баубек мырзаның сөзі ғой, еске салып отырған. Заңнамалық деңгейде тұрғыда әлі шешіліп, бекітіліп, нақталады деп айтайыншы, нақталады. Сол енді мен мысалы қазір өзіміздің Қазақстандағы кино түсіру қалай дейді үрдісі деңгейі қазіргі күйін Корея мемлекетімен салыстырғым келеді. Оңтүстік Корея мемлекеті бір жылдары кино туралы заң қабылданғаннан кейін ол мемлекетте 80-ші жылдардың соңында қателеспесем өте үлкен ден қойылды. Корей фильмдерін түсіру, оның ішінде сериалдар кірді, әртүрлі деңгейде, сапасы да әртүрлі болды, деңгейі де әртүрлі болды, ауқымы да әртүрлі болды да. Сол 80 жылдардан бері енді, өзің жақсы білесің, Жұлдыз, «Паразиттер» деген кинофильм ақыр соңында Оскар марапатына ие болып, ең үздік шеттілдік фильм деген санат бойынша Оскарға ие болды. Сондықтан ол күндерде біз енді 20 жылда емес, оған дейін тезірек жинақталып, Оскар алып. Ол үшін, иә, алмасу сөзің орынды, иә. Ол үшін
мүмкіндік беру керек секілді қазіргі жастарға квалификациясын жоғарылатып, шетелден оқып келген азаматтарға, иә, сондай жастарға мүмкіндік берсе, иә, қазақ фильмінің өкілдері түсіруге режиссер оның ішіне кіреді, ну, операторымыз бар, одан свет техника, жалпы барлық мамандарға оның ішінде жаңадан келіп тіркеліп жатқан актерлерге де мүмкіндік берілсе, мен ойлаймын бір керемет жақсы туынды шығар меді деп. Шығады. Әлі барлық сапалы дүние алдан. Бізде есесіне Самал Ислямова есімді Кан фестивалінің үздік актрисасы атанған өнерпазымыз бар. Данияр Алшынов Франция елінің телехикаясына түсті фантастикалық жанрдағы. Телемисов бар, Netflix, HBO фильмдерінің жаңа нелеріне, платформаларға шығатын фильмдерге таспаланған. Деген сияқты, солардың санатына мен де қосылып қалармын деп үміттенем. Оскар алып жатсам мен, ойлашы, 15 жылда. Аумин. Иә. Солтан құрметті көрмен, әлі біраз нәрсені енді киноны осы жаңа біз айтып отырған деңгейде де түсіріп үйренуіміз керек шығар дейміз де, үйрену деген сөзді ары қарай алып кеткіміз келіп отыр. Қыс мезгілі армансыз коньки тебу тебетін кезең, коньки тебуді де үйрену керек. Ғалия үйренуге барып, тырысып, мұз айдынына барған екен, қолынан келді ме жоқ па, қазір біз бірге білеміз, көрейік. Сәлем достар, қайырлы таң! Қыс мезгілінде уақытыңызды тиімді өткізіп, денсаулыққа пайдалы іс жасағыңыз келсе, онда мұз айдынына аттаныңыз. Немене-немене? Коньки тебу білмеймін? Түк те етпейді. Дәл қазір бізге мәнерлеп сырғанаудың бас жаттықтырушысы Сабина Ғабиденқызы көмектеседі. Перед тем, как выйти на лед, сырғанауға шықпас бұрын конькиді қалай дұрыс кию керек екенін үйреніп алайық. Ең бастысы конькидің ішінен бір немесе бірнеше қалыңшылық киіңіз. Одна пара или две? Налар жарайды ма? Да, подойдет. И самое главное, чтобы ол аяқтың өлшеміне сай болу керек және тобықтың үстінен мықтап тартамыз. Разминка перед льдом. Алдымен денені шынықтырып аламыз. Бұл жаттығуды 8-10 рет оң және сол жаққа жасаймыз. Екінші жаттығу тіземізді ұстап, шеңбер сияқты айналдырамыз. Аяқты сенімді ұстау үшін дәл мына жаттығу көмектеседі. Базовое движение фонарик. Бірінші, негізгі жаттығу ол фонарик. Тізені бүгіп, аяқты ашып жабамыз. Дәл солай артқа жасаймыз. Собирать колени, вытягивать. То есть, как это выглядит. Будем делать вперед и назад. Сначала посмотрим, Галия. Отлично. Попробуем назад теперь. Также попробуем назад. Просто движение вперед-назад. И собирать ноги. Галия, не забываем про корпус. Бұл жаттығудың өкінішке орай қайталай алмадым, бірақ келесі жаттығуға үмітім бар. Кеттік. У вас открывается правая рука замах. Екіншіден күшімізді жинап, оң қолымызды ашамыз. Содан соң айналамыз. Отлично. Ал мен бұл жаттығуды істей алдым деп ойлаймын. Енді келесі жаттығуға көшейік. Мен сияқты күшті картина алмасаңыздар, келмей ақ қойыңыздар. Күштігі ашынен ба? Иә, көрсетейін. Бұл жаттығудың аты қандай? Жаттығу ласточка деп аталады. Мен ласточка емес, қазір тақтай болып жататын сияқты ма? Ал, бісміллә. Вытянутая ножка.
болды. Күшті ма? Күшті. Ал кеттік келесі жаттығу. Келесі жаттығуды алдымен бұрылып, кейін тізеге отырамыз. Набрать скорость. Мен негіз бұлай қалмай, мен ааа деп айқалаймын. На одно колено и поворот. Мені дұрыс жасамай жатырмын. Набрать хорошую скорость. Жылдамдықты күшейтіп, иықтың оң жағынан 180 градусқа бұрыламыз. Мы доворачиваемся на 180 градус. Сұлым көрген жақсыстан. На колено. Последнее. Так, надо. Осымен соңғы жаттығу жасап қоятын сияқтымыз. Последнее упражнение. Я надеюсь, что мы повторим. Міндетті түрде. Қойнан болмайды, кете берем беге. Мына кішкентай қыздар мені катина алмайды деп ойлап жатыр. Қазір мен оларға көрсетемін. Қашпандар! Ал достар, осымен біздің жаттығулар аяқталды. Теледидардан қарағанда әлде қайда оңайырақ. Не десе де, Сабина, сізге үлкен рахмет. Мен біраз нәрсені үйреніп қалдым. Келгеніңізге рахмет. Сізбен өте көңілді уақыт өткізіп, пайдалы әрі әдемі жаттығуларды көрсете алдым деген үміттемін. Рахмет, сау болыңыздар! Менің жаным күннен дәдемі, көктемдегі гүлден дәдемі, арманымды асқақтататы. Жұлдызы көп түннен дәдемі. Сенің маған көзің әдемі, жаным деген сөзің әдемі. Бақытым деп еркелеп дедің, бәрінен де өзің әдемі. Арайланған таңдар дәдемі, біз айтатын әндер дәдемі. Бақыт тілеп жүреді әлемдегі жандар дәдемі. Арайланған таңдар дәдемі, біз айтатын әндер дәдемі. Бізге бақыт тілеп жүреді әлемдегі жандар дәдемі. Тоқтамай соқ жүрегім болып, шайнай берші гүл өмір болып. Сен жанымда жүрсең болғаны, мәңгі менің тірегім болып. Арайланған таңдар дәдемі, біз айтатын әндер дәдемі. Бізге бақыт тілеп жүреді әлемдегі жандар дәдемі. Арайланған таңдар дәдемі, біз айтатын әндер дәдемі. Бізге бақыт тілеп жүреді әлемдегі жандар дәдемі. Бәрекелді! Құрметті көрермен, студиямызда қонақта Айбала Өсиетқызы және Кенесары Наурызбай ұлы күміс көме жез таңдай әншілер. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош көрдік. Айдам ғой, дауыс әншілер келген кезде бүгін әсіресе әнші болып келіп отырмын. Кеше біз әнші болғымыз келді, сосын кім болғымыз келіп еді? Мәнерлеп сырғанаушы. Иә. Бізде енді сіздер студияға келгеннен кейін, керемет ән орындағаннан кейін бізде мен де әнші болғым келді. Әнші болғым келді. Мен бірақ үнемі әнші болғым келеді. Бірақ сен ән айтып, сосын көп әншілер сияқты қыз ұзатып кетпеш. Жақсы. Жарайды, қыз ұзату демекші, ақыры содан бастадық қой, иә. Айбала, сіздің бір видеоңызда, өзіңіздің ұзату тойыңызда сыңсу айтқаныңызды көрдік. Иә? Иә. Осы жайлы тоқтап кетсеңіз, айтып кетсеңіз. Қалай айтып тұрсыз, жыламай? Енді
оған ұзақ дайындалдық. Бір жағынан ұзақ дайындалдым. Енді мен өзім шығыстың қызымын. Аягөздің жолдасым Атыраудың жігіті. Енді шығыс пен батысты жалғап расымен де кішкене ауырға соқты. Үйімді қиып тастап кету бір жағынан. Енді бірақ қыздың ғұмыры сол ғой. Өз үйіне қонақ дейді. Сол осылай ұзатуым күні кішкене сыңсу айтып, баяғының дәстүрін жалғастырып, жаңғыртып іс қой. Туыстарыма соңғы бір сөзімді айтқан сияқты болып, еркелеуім де бір жағынан сондай мағынада айтылды енді. Әкеме, өзімнің қос әпкеме, анама айтылған сыңсу. Шығыс пен басты жалғап алтын көпір орнаттық дейсіз ғой, керемет. Мен қазір сіздің жұлдыздың қалай жылаймай айтып тұрсыз деген бір өз көзімен көрген, басты өткен бір оқиға есіме түсіп отыр. Ағыл тегіл болады ғой әдетте, сыңсуды айтып, алып келе жатқан кезде жылап, бәрі құшақтап жаңағы. Сөйтсе көтеріп алады да, жолдың арғы бетінде үйге кіріп кетеді ғой, сол үйге келін болып түскен ғой, сондай жылап жатқан айтып. Мен енді мен сол жерде тұрмын ғой ұзатуда. Мен жолдас балам өтінді жаңа көлік айдау керек болды, қызметтесіп заттар тасып дегендей жүрміз жаңа. Мен қарап тұрмын, ақ бит кеп әдемі істейді ғой негізі, ондай түсіңіз алып тұрып жігіт кеп көтеріп алады да жаңағы айқайлап дейді да фу деп ала жүгіріп кете салады ғой. Аралары 150 метр шығар деп мен қалдым да. Енді бірақ сіздердің оқиғаңыз әдемі екені расымен де. Махаббат енді деп андай мәдени бағдарламалар бар ғой, махаббат енді қарамайды ғой қашықтыққа да жасқа да деп ше. Сыңсу айту дәстүрі жайында айтайықшы. Сіз бұған дейін негізі арнайы білім алған ба едіңіз? Сыңсуды бір жерде өзіңіз айтып орындап жүрген ба едіңіз? Әлде тек өзіңіздің ұзатуыңызда ғана айттыңыз ба? Біз қазақ ұлттық өнер университетін тәмамдадық. Жолдасым екеуміз группаласпыз. Иә, сыңсу айтып қыздарды ұзатып жүрген болатынмын. Енді ол сыңсу емес, бір жеңгесінің айтқаны сияқты. Ал енді өзіңнің ұзатуыңда өзің айтқан, әрине ол кішкене бөлек сезім. Қатты толқисың. Сыңсуды солай айтып жүрген болатынмын біз өнер университетінде оқығаннан кейін. Енді қыздарды ұзатып заказдарға шығып дегендей. Қазір бірақ енді Астанада тұрасыңдар. Дұрыс қой? Шығыста да емес, басты емес, дәл ортаны таңдады осында біздер. Шығармашылықтарыңыз туралы айтып кетсеңіздер. Шығармашылық енді біздер осы былтыр ғана тәмамдадық оқуды. Қазір таңда енді жайлап енді айналысып жатырмыз. Былтыр отбасылық құрдық, жақында сәбилі болдық. Содан кейін енді ғана шығармашылыққа келіп енді қадам басып жатырмыз. Бізде қазір жарнама уақыты, одан кейін міндетті түрде студиямызға келіп отырған өнерпаздардан тағы бір қонақ кәде сұраймыз. Сіздер әзірге дайындалып алыңыздар, ал сіздер теледидардың дауысын қаттырақ шығарыңыздар, жарнама тамашалаған кейін ән тыңдайсыз. Алыстырмаңыз. Арнамызға жаңа қосылған болсаңыз, орта толсын, қош келдіңіз. Хабар арнасында тікелей эфирдеміз. Студиямызда қазір қонақта Айбала Өсетқызы және Кенесары Наурызбайұлы әншілер, әншілер жұбы, әншілер отбасы, өнерлі отбасы. Енді біз жаңа жарнама алдында мен көрерменге уәде еткендей, қонақ кәде сұраймыз, қандай ән дуэтпен орындайсыңдар? Қандай ән орындайсың? Қарақат Әбілдина біздің өнердегі ұстазымыз орындап жүрген Алғыс деген ән. Тамаша. Тағы эфирге әдемі болады. Көкжиек күн сәулесін таратқанда, бақыт бар көрінбейтін әр ақ таңда. Біз ұйықтап кеткен жоқпыз мәңгілікке, оятқан сансыз алғыс жаратқанға. Қалдырмас өмір атты жолда жалғыз, барыңды бағалады тәубаңа түс. Жарықты сыйғып беріп, сана беріп, жасаған жоқтан барғып Алла қалғыз. Алғыс анаға, алғыс әкеге, алғыс жас пен кәріге. Алғыс ауылға, алғыс бауырға, алғыс елдің бәріне. Тіршілікте күндесерің, жүн болар жылы жұмсақ тілде сенің. Алғыс айт досыңда дұшпандай көр, оларсыз биігіңді білмес едің.
жақсы сөз жанымызды байытар тек Шаманның жала жауып айтар кек Сағаттай сырғып жатқан дүниеде Алғысың алғыс болып қайтады тек Алғыс анаға, алғыс әкеге Алғыс жас бекәрге Алғыс ауылға, алғыс бауырға Алғыс елдің бәріне Алғыс анаға, алғыс әкеге Алғыс жас пен кәрге Алғыс ауылға, алғыс бауырға Алғыс елдің бәріне Біз де сіздерге алғыс айтамыз Құрметті көрермен, өнерлі жұптар кеше ғана Фәнидің табалдырығын аттаған шақалақтармен бірге келген екен. Студия артына қазір кадрдан тыс күтіп тұр. Көп рахмет уақыт тауып келгендеріңізге, ән шашу шашқандарыңызға. Иә, шығармашылықтарыңыз өрлей берсін дегіміз келеді және өнердегі аға әпкелеріңіз сияқты әдемі беделді жұптарыңның бірі болыңыздар деп тілейміз сіздерге. Өте әдемі орындау, дауыстарыңыз өте керемет. Рахмет сіздерге. Ya rahmet, kundalık sette ötsün. Kurmetti kurmen, al biz arkadan jalgastıramız. Kezikte, nazirkenin telinde bel, sağıttı jaz. Depkup, lepilik ismin jazılgan bir aydar var. Sonu görük. Qayırlı tan bizdin süyükte, sağıttı kurmen. Sizde, men siyahtı, sarapşılarmen rastalgan, dərgerlermen maqıldangan degen siyahtı tirkesterdi jiye kezdestiresiz be? Qazaq tilinde olar, sarapşılar rastagan, dərgerler maqıldagan bolmay ma? Ors tilinen tikeley audarudu koyu kerek koy? Material, feodal, kommunal siyahtı sözlerge ors tilinin jırnaqtarı jinişkelik belgisi arkılı jalganan. Al qazaq tilindegi sözlerge bul belgi kerek emes. Және лы дыбысы жуан күйінде қала береді. Орыс тілінде материальный, феодальный, коммунальный болса, қазақ тілінде материалдық, феодалдық, коммуналдық болады. Соңғы буында йо, э, ю дыбыстары бар кірме сөздерге қазақ тілінің қосымшалары әрдайым жіңішке жалғанып, жазылып айтылады. Мәселен, актерге, режиссерлер, полюске, Петрден, дуэтке, дебюттен. Түсінікті ғой? Қана ғана шылауларының дұрыс қолдануын ұмытып қалғандар үшін арнайы ақпарат. Ол өлең айтып қана қоймады, домбырада тартты. Яғни, айтып ғана деп айтпайсыз, жазбайсыз. Тілек қана келген жоқ, қалғандары түгел. Байқадыңыздар ма? Қатаң дыбысқа аяқталатын сөздерден кейін қатаң дыбыстан басталатын қана шылауы жазылуы керек. Жалғыз ғана арманым бар. Жаңа ғана естідім. Яғни, дауысты, ұяң немесе үнді дыбысқа бітетін сөздерден кейін ғана шылауын қорықпай айтып жаза бересіз. Сауатты сөйлеп, жазып үйренейік. Біз оған лайықпыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Эфирде оян таңғы хабары Алмас пен Жұлдыз. Жаңа бір алдыңғы сағатта кімдер жайлы айтып қалып едік. Енді әкімдердің жұмысы есеп-қисаппен емес, нақты нәтижемен өлшенеді. Бұл туралы үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы айтты. Бұл бастаманы қолдаушылардың қатары көп өйткені халықтың басым көпшілігі әкімдердің қызметіне разы еместігін жиі жеткізеді. Осыдан 6 ай бұрын өңір басшыларының беделі жол сапасымен өлшенеді деген еді. Жолы Қотыр Шоқыр елді мекенінің әкімі де жұмыс демейді дегенді жеткізді. Ал жоғарыда айтылған нәтижелі жұмыс деген нақты нені білдіреді? Әкімдерге қандай критерийлер қойылады? Саясаттанушы Мақсат Жақаумен сұхбатта саралап, сұрап, өзінен нақты жауап алуға тырысайық. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз, көрлетіңіз. Енді Мақсат мырза, айтылған нәтижелі жұмыс деген нақты нені білдіреді деп бірінші сұрақты қояйық, одан кейін критерийлерге көшейік. Қандай критерийлер? Айтылған жоқ қой нақты. Президент енді көп жағдайда сын түзелмей, мін түзелмей дейді ғой. Біраз үкіметтің осы уақытқа дейінгі қызметіне, жұмысына, нәтижесіне
көңілі толмайтындығын білдірді. Бұл жерде сөзсіз естуші билік осы уақытқа дейін өзінің ақылшысы халық тыңдағандығын көрініп тұр. Егер осы уақытқа дейін үкімет өзіне үлкен саяси ерік жігер білдіріп, үлкен бір мінез танытып, президент алдына қойған тапсырмаларды 11 айдан бергі нәтижесіздігін көрсетті деп айтты ғой. Сол 11 айдан бергі ең құрғанда бір жарты жылда көрсеткіштер көрсететін болса, әрине бұл жақ қымбатшылық мәселесі көп жағдайда қалыпты қатты толғандырып отырған. Екіншіден әбден несиеге кіріп кету мәселесі. Үшіншіден өздеріңіз байқасаңыздар, президент осы жылдың басынан бастап қаңтар оқиғасынан кейін елімізде инвестициялық ахуалды күшейтуге үлкен атсалысты. Аптасына бір рет, екі рет болса да шетел басшыларымен әртүрлі экономикалық форумдарда қатысып, еліміздің инвестицияға дайын екендігін, қаржыны әкеліп, шетелдіктер жұмыс беру орындарын, жұмыс орындарын ашуға дайын екендігін және үлкен ахуал жағдайды жақсартып отырғандығын сыртта көп айтып келді. Бірақ өкінішке орай мынау атқарушы билік пен жергілікті билік осы келген 284 инвестициялық жобалардың бар жоғы тек 15% ғана орындап шыққандығын көрсетті. Бұл дегеніміз не? Біз қайтадан экономикалық қалпына келтіру жағдайында ішкі саясатта атқарушы биліктің деңгейінде, әкімдердің деңгейінде әлде осы ойсырап жатқан мәселелердің барлығын көрсетті. Президент кешегі мәселе осын айтты. Енді біз қазір дәл осы тұста жаңағы сізге қойған сауалды көрерменге де қойғымыз келіп отыр. Құрметті көрермен, эфир желісі ашық. Сіз әкімнің жұмысын қалай бағалар едіңіз? Қандай жұмысына қарай отырып бағалар едіңіз? Мәселен, бір сауалнама мүмкін болып қалар. Мәселен, білмеймін, енді мен өзімде өзімнің тұрған қаламда, Тараз қаласының әкімінің жұмысын неге қарап бағалар едім? Мәселен, жол деп біз мысалға айтып отырық, сол мысал ретінде. Және де көшелердің жарықтандырылуы деген сияқты. Автобустардың уақытылы жүруі кету, соған қарай отырып әкімнің де жұмысы қаншалықты қаланың ішіндегі проблемаларды білетіндегі білуге болады шығар деген жеке пікірім. Ал сіз қалай ойлайсыз, құрметті көрермен, эфир желісі ашық. Енді біз жаңа екінші сұрақты қойғым келіп отыр, мақсат мырза. Біз айтып отырмыз, енді есеп қисабына емес, бізде әдетте негізі қалай болушы еді, халықпен кездесу деген тырнақшаның ішіндегі шара өтеді де, сол жерде статистикалар өтеді. Анау бойынша осыншама нәтижеге жеттік, осыншама пайыз өсім болды, анау болды, мынау болды дейміз де, нәтижесін жаңа өзіңіз айттыңыз енді. Енді есеп қисаппен емес, басқа қалай, қандай критерийлер бойынша бағалануы мүмкін енді мемлекет басшысы өз айтпаса да сіз өз ойыңыз. Енді шын айтқан кезде мемлекет басшысы кеше арнайы әкімдерге де осын айтты. Сіздерді мысалы қайттан тағайындалды, қайттан жаңадан сол жаңа әкімдер келді. Енді тек қана президенттен ғана сұрау керек жоқ қой халыққа. Өткен президент айтты ғой, президентке баға берсе халық тарих және өз ар ождан алдында бағасы төрешілігі болады, бағасын солай береді. Әрбір әкім де солай, әрбір министр де солай бізде. Дәл белгілі бір тағайындалмалық пен тапсырма күтудің қажет жоқ деді. Жоқ, керісінше, егер креативті тың ойлары болатын болса, соны жүзеге асыру керек. Кешегі сөздерінде президент мысалы ауыл дамыту бағдарламасында айтты. Ең бірінші тапсырмасы сол президент сайланғаннан кейінгі. Осы ауыл дамыту бағдарламасына тың идеялар жетіспейді деді. Ауыл дегеніміз мына Астана мен Алматыда емес, ауыл дегеніміз кәдімгі 20 аймақтық өңірде орналасқан жер. Біздің 40% халқымыз тұратын жер. Яғни жергілікті әкімдер сол жерде қайтадан өзінің механизмдерін басқаруда жаңа тың ойларды қарастыру керек. Жаңа инфрақұрылым дамыту, екіншіден ол жерде жұмыс орындарын ашу, ол жолдарды жасау, ол бұрыннан атам заманнан келе жатқан проблема. Әлде болса шешілмей келе жатыр. Яғни бұл жерде әкімдерге шын айтқанда жаңа көзқарастармен қарастыру керек. Егер шынменде болашақпен бар оқып шетелді көріп жатса, неге сол жерден идеяларды алмайды? Мысалы, бізде 24% инфляция көтеріліп кетті азық түлік. Еуропада мысалы 7.5% көрсеткіш көрсетіп тұр. Неге? Себебі оларда ең құрғанда дұрыс заманауи жаңа технологиямен зауыттар бар, өндіріс орындары бар. Мысалы, соның барлығын бізде дамытса, президент айтпақшы, қуатты өңір, ол қуатты мемлекет болып шыға береміз. Мысалы, мысалы, шетел дегеннен сұрақ туындап тұр. Саясаттанушы ретінде шетелдерде қала әкімдерін мэр деп айтып жатады ғой. Қалай бағалайды, қалай еңбектеріне баға беріледі? Енді ең алдымен біздің бір айырмашылығымыз, біз енді қайтадан саяси реформаларға, демократиялық принциптерді дамытуға, жаңғыртуға
енді аяқ басып отырмыз. Президент өзінің құзыреттерін жергілікті әкімдіктермен бөлісті, мәслихаттарға бөліп берді, өздерінің бюджеттерін дербес шешіңдер деді. Өздерінің әкімдерін өздерің сайлаңдар деді. Халық қайтты, өздерінің мәслихаттарын өздерің сайлаңдар. Әр мәселені тек қана жоғары жаққа алаңдамай, өздерің жергілікті деңгейде шешіңдер деді. Оны конституциялық өзгерістер арқылы да бекітіп кетті. Бірақ енді шетелмен салыстырамыз көп жағдайда. Шетелде өкінішке орай ол жақта әкімдер сайланбалы болып келеді. Барлық әкімдер, керек десеңіз сол мэрлеріңіз, облыс, штат, губернияның барлық мэрлерінің барлығы сайланбалы келеді. Олар өздерінің тек қожайыны халық, сол халықтың алдында есеп береді. Егер дұрыс шешім шыға алмай жатса, әлі жұмыс жолы шешілмесе, халық ол жерден сұрауын сұрай бастайды. Біз де осы қадамдарға қазір аяқ басып отырмыз. Сондықтан енді ақырындап болса демократиялық ол сана өзгермейінше көп нәрсе өзгермейді. Қазіргі биліктің жасап отқаны мынау кеше қордаланған саналық деңгейдегі мәселелерді сол жаңа тапсырма күту, сол жаңа шиновничество, сол бюрократиялық әрекеттен бәрін сындыру, жоққа шығару. Инициатива өзінен болу керек дейсіз. Дұрыс айтасыз. Әкімдер егер кез келген мәселені өзіне ерік-жігер алып, сол мәселені шешуге жоғарыға тапсырма күтпей, жергілікті жерден инвесторларды ұйымдастырып, кәсіпкерлерді ұйымдастырып қойып, бөліп жаратын еш нәрсе жоқ. Сол аймақ өзіміздің жастарымыз, өзіміздің балаларымыз өсетін аймақ қой. Яғни ертең бала мектепке дұрыс барса, ол жерде жарығы күшті болса, оның азық-түлігі тиімді бағамен жасалса, ертең ол жоғары оқу орнын сол жерден жасаса, ол іздеп кетпесе Алматы, Астананы сандалып, жатақханасы жоқ жерлерге мысалы. Сондықтан әрбір әкім жергілікті жерде жағдайын жасаған сайын рейтинг солай көтеріледі. Бізде мынау дотациялық деген облыстар бар. Яғни дотациялық дегенімізде ол белгілі бір көмектің арқасында өмір сүретін облыстар. Міне осы жерде сол жерге барған әкімдерге үлкен сын. Егер шын мәнінде сіздер керісінше бюджетке пайда табыс алып келетін болсаңдар. Иә, мақсат мырза, бізге қазір жаңа көрерменге сауал жолдадық қой. Сол бойынша ұсыныс білдіремін деп хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Тыңдасақ, тікелей эфирде сіз қайырлы таң. Алло. Қайырлы таң. Иә, иә, иә. Айта берсем бола ма? Айта беріңіз аға, тыңдап тұрмыз. Ал енді мен де былай қой, қазір әкім туралы айтылып жатыр. Тыңдап тұр ма екен? Иә, иә. Иә, иә, тыңдап тұрмыз. Кез келген ауылдың әкімі болсын, облыстың әкімі болсын, ауданның әкімі болсын, жергілікті адамнан сайлау керек. Мен Жетісу облысы Жаркент қаласынан. Осы біздің ауданда қанша сырттан келген әкімдер, бірінші секретарлар болды, күшті жеді кетті, одардан қайсынан сұрай алмаймыз. Сонда жергілікті адамнан болса, біз сұрауға болады. Бетін тырнап сұрауға болады. Аллар күшті жеді қалтасын басса да кетті де қалды, ішке сұрай алмаймыз. Сондықтан менің ойым, ауылдың әкімі болса ауылдың азаматынан, аудандікі болса ауданнан, облыстікі болса облыстан қою керек. Рахмет аға. Сонда ғана сұрауға болады, бетін тырнап тұрып сұрауға болады. Мына арықты неге дұрыс қазбадың? Мына асфальтты неге дұрыс істемедің? Есіміңіз кім аға? Алатта жуып шайып кетеді де қалады. Менің ойым сол. Рахмет. Рахмет аға, сізге де байланыс үзіліп кетті ме екен? Есімін білейін деп едім. Ағаның айтқаны расымен де жаңағы. Мен мысалы бір жағдай есіме түсіп отыр. Америка Құрама Штаттарында бір аудан, шағын ауыл ғой. Сонда 18 жастағы баланы, мектепті енді ғана бітірген баланы мэр қылып тағайындаған. Сондағы оны көпшіліктің қолдаған себебі ол жігіт халықтың алдына шығып, мына біздің ауылымызда дейді, тұратын жеріміздегі қаңғырып бос қалған ғимараттардың барлығын бұзып, ол бұзылғаннан кейінгі қалған қоқыстың бәрін қалай қайтадан жіберіп, оның өзінде ақшаға айналдырып алып, сол ақшаға не соғатынын халықтың алдына шығып дәлелдеп, ол расымен де зерттеп өз жұмысын көрсеткен кезде халық тұрып барлығы бір ауыздан міне мына бала істеу керек, қаланың көркін ойлап тұрған баланың айналасың ғой деп тағайындаған екен. Жаңа ағаның айтып отырған сөзі ғой, жергілікті тұрғын өзінің қаласында, ауылында, мекенінде не болып жатқанын жақсы біледі. Енді сіз бұл үрдіс бізде қаншалықты ұсталады? Енді кеше президент өзі айтты, мысалы бізде дарынды талант жастарымыз бар деп. Жергілікті жерлерде мысалы соларға әділ еңбек бәсекелестігі арқылы мүмкіндік беру керек. Яғни төменнен жоғары қарай дамып өсуге. Егер шын мәнінде жастарымыз енді көпті көрген емес, көп түсірген емес, көпті көргеннен сұра дейді. Егер тың идеялар бар, креативті менеджер болатын болса, әкім деген сөз менеджер, аймақтың менеджері. Яғни ол белгілі бір деңгейде проблемаларды көріп, шешу жолын біліп тұрса, тек қана сынай беру ол оңай жұмыс. Әркімнің қолынан келеді сынау. Бірақ шешілу жолдарын ұсынып, оны әрі қарай нәтижелі көрсете білу, ол нағыз енді көрегенділік.
Сондықтан мынау әкімдерді 21 жылдан бастап біз ауыл әкімдерін сайлауды енгіздік қой. 2 жыл өтті, шын мәнінде әлі ауылдан тұрғындар хабарласады. Мысалы, біз әлі де болса шайылым жерлерге қол жеткізе алмай отырмыз. Сіздер 2 жыл бұрын әкімдерін сайладыңыз ауылда. Ол не бітіріп отыр? Ол қолынан түк келмей отыр дейді. Бізді шығарып салады деді. Онда айналайын, ол әкімді қайтадан орнына түсіріп тастау керек. Сіз сенім білдіңіз. Ол сайланған сайлау кезінде айтты. Мен ауылдың айналасындағы жерлерім сіздердің қорада тұрған малдарыңызды жайылуға мүмкіндік ашып берем. Мен соған барып алам, заңдастырам, соның бәрін жасайын деді. Енді соның бәрін уәдесін орындау керек қой. Яғни біз осы уәдені орындата білу. Екіншіден және жаңағындай дарынды, талантты жастар болсын, кадрлар, бизнесмендер болсын, шын жанашыр азаматтар болатын болса, соларды әкім қылып сайлау керек. Біз соған келе жатырмыз. Соған түсінікті өзгертуіміз керек. Біреу бізге жасап бермейді ешқашан. Өз отырымыз, өзіміз қасуымыз керек. Әкімдер де дәл солай. Әкімдер ешқашан да сіздер тағайындалды, бітті мен 2 жылдан кейін кетем деген көзқарас кешегі көзқарастан кету керек. Президенттің айтып отырғаны осы ғой. Масат мырза, сөзіңіз аузыңызда, тағы бір көрерменіңіз хабарласқан екен. Идеясымен бөліскісі келеді. Қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Тыңдап тұрмыз. Теледидардың даусын бассаңыз, сіз бізді естисіз. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Түркістан облысы Арыс қаласынан хабарласып тұрмын. Өте қуаныштымыз. Асан Әлі болады. Өте қуаныштымыз. Менің ойымша мынау Қазақстанда әкімдерді дайындайтын арнайы бір мектеп керек сияқты. Сосын мынау әкімдерді тағайындағанда сол мектепті бітірген әкімге үміткерлер ауылды жерден бастаса. Яғни сол мектепте оларды патриоттық қоғам жаңағы жұмыстарды қалай игеру, жаңағы қаражатты қалай игеру, мұны осының бәрін оқыту керек сияқты қазір біздің әкімдерді. Сосын ең бастысы мынау халыққа жанашырлық. Бұл өзімнің жерім, өзімнің елім, өзімнің халқым, мен осының ортасынан шықтым деген ұғымды тереңірек қазір жастардан бастап құю керек сияқты. Мына бұрынғы советтік үкіметте тәрбиеленген қазіргі әкімдердің санасын өзгерту қиын ау деймін. Ол бұрынғы жеу керек, бірдеңке имет етіп қалу керек деген сана кетпейтін сияқты, ол тазаланбайды деп. Жақсы, көп-көп рахмет. Көп-көп рахмет пікіріңізге, байланысқаныңызға, күніңіз сәтті өтсін. Енді жаңа Мақсат мырза, қараңыз енді. Менің түсінігім, көрерменнің келісетін шығар, өзіңіз де растайтын шығарсыз. Әкім деген ол түрлі салаларда жұмыс істеген, иә? Негізгі өзінің бағыты ол ауыл шаруашылығы болуы мүмкін, қаржы болуы мүмкін деген сияқты әртүрлі деңгейде жұмыс істей отырып, оқуын, білімін жетілдіре отырып, иә, шеберлігі шыңдай келе әкімдік қызметке тағайындалады. Сол кездегі жаңа сіз өзіңіз айтқан кешегі көзқарасты қалдырып, менеджерлік, иә, қабілетін арттырса, бізде енді қараңыз, бір таптаурын стереотипі әкімнің алдына кіру мүмкін емес деп жатады. Көп көреміз ондай дейді, әлеуметтік желіде. Барсаң, уақытың бос емес дейді, болмаса орынбасарлары шығады, ана күні кел, мына күні кел, әйтеуір кіре алмай келіп жатады. Яғни алшақтық арадағы. Енді бұл жерде дұрыс айтып отыр көрермендер. Халық жақсы біліп отыр, қоғам да жақсы біліп отыр. Қазір билік пен халықтың арасында алшақтық, үлкен сенімділік алшақтығы өте жоғары. Бұл жерде тек қана президентке деген сенімділік емес, ол қарапайым сол жердегі әкімге деген сенімділік, билікке деген сенімділік. Жаңа дұрыс айтып отыр, кез келген әкім мен сайланғаннан кейін анау повышение квалификации дейді ғой, біліктілігін арттыратын, мысалы арнайы бір институттардан ол мемлекеттік қызмет агенттігін ұйымдастыратын, ол бәрі өтеді ол жерлерден, қабілеттілігін жоғарылатады. Кім мейлі бизнесмен, кәсіпкер сайланып келсін, мұғалім, жергілікті мектеп директоры сайлансын, бәрі ол қабілеттіліктен өтеді. Екінші мәселе ол жаңағы кешегі 20 аймақтың облыс әкімдері анықталды ғой, үш қалалық деңгейде. Сол 20 аймақтың облыс әкімдерінің 18-і басынан облыстық деңгейде қызмет атқарған екен, ауылдық деңгейде. Сіз айтып отырған Жамбыл облысының мысалы әкімі, ол анау қарапайым сақпоздан бастап қызмет атқарып, сол Жамбыл облысынан еш жаққа шықпай тек қызмет атқарып, төменнен жоғары дамыған әкім. Қарапайым мысалы сіздің Жамбыл облысының әкімі мысалы. Дәл осындай мысалы жергілікті азаматтар шығатын болса, ол тек қана жалғыз әкім екен, бір облыстан шықпай қызмет еткен. Ал қалған 20 әкімнің 18-і шын мәнінде облыстарда әр жерде қызмет атқарған. Бірақ ол облыстық
мәселен білет деген сөз. Екінші, екі ақ қана әкім, экономистер, ол Досаев пен тағы да бір әкім бар. Мысалы, олар мүлдем облыста, мысалы, қызмет атқармаған, тәжірибе жинамаған. Бірақ олар мықты экономист ретінде, мысалы, үкіметте әр жерде қызмет етіп, ол тағайындалып отыр. Енді сөзсіз бұл жерде әртүрлі мәселе бар. Бұл жерде біріншіден, мейлі қанша білімді болсын, мейлі қанша тәжірибе болсын, білімсіз берілген, тәрбиесіз берілген білім қалыпты дейді ғой. Елім деп, жұртым деп тұрмасаңыз, ол сіз мейлі Гарвардта оқып келдіңіз, Кембриджде оқып келдіңіз, ол жерде егер шынымен де сондай жанашырлықпен, патриоттық көзқараспен қарамасаңыз, ол жерге бөлінудің де қажеті жоқ. Президент кеше осыны айтты. Жерге бөлінсеңіз, ары қарай ру таратып кетеді, басқа кетеді. Жоқ. Әуел қазақсыз ба, осы мемлекеттің азаматысыз ба, кез келген жерге сайланыңыз, тағайындалыңыз, сол мәселенің, сол жердің отымен көріп, күлімен шығатын деңгейде жұмыс істеуіңіз керек. Ең алдымен сіз артыңызда жақсы ат есімі қалу керек. Елім дейтін ер болмаса, ерім дейтін ер қайда болады? Бұл жерде онсыз тағы да. Енді тура осы жерде жаңағы мысал ретінде келтірген тағы бір осы біздің Астана маңайындағы бір ауданда сүтпен қамтамасыз етіп отырған компанияны өзіңіз білетін шығарсыз, иә? Сол өзінің ауданында әкім болып тағайындалып, кәсібінде жүргізіп, әкімдікте қызметін атқарып деген сияқты осындай бір тәжірибені қалай бір жиілендіруге болады? Мәселен, немесе солай тағайындаса, иә? Жергілікті әкімдерді, иә? Нәтиже көрсетіп. Иә, кәсіпкерлерді. Иван Сауыр ғой, мен айтып отырғаным. Енді бұндай менеджерлер сөзсіз бұл жерде егер бір компанияны түлетіп отырса, ол сөз ол жерде ауылды да, ауданды да, облысты түлете алатын қасиет, қабілет болады. Мысалы, бізде осы тең дұрыс еңбек бәсекелестігін қалыптастыру керек та, сайлау арқылы. Тек қана бәсекелестік арқылы, әділ сайлау арқылы бар келеді. Сонда әділмен келген адал азаматтар сол жерде қызметін атқара бастайды. Бұл жерде халықтың сенімі өте жоғары. Президент те дәл солай сайланып отыр, халықтың сенімімен сайланып отыр. Әкімдер де халықтың сенімімен сайланатын болса, ертең күнде ол аманаты өте жоғары. Сіз артыңыздан жақсы сөз еретін болса, нәтижелі жұмыс істеуіңіз керек. Ал жақсы сөз ермеген нәтижесі жоқ. Кез келген аймақтық бағдарлама, министрліктің, үкіметтің бағдарламалығына әлде жауапсыз кеткен әкімдер мен министрлер өте көп бізде. Ол кешегі 20-30 жылда көрген дүниеміз. Міне осылардың бәрін қайталамас үшін, кеше қателіктерді қайталамас үшін біз қайтадан дамуымыз керек, қайтадан түлеуіміз керек. Ештен кеш жақсы дейді қазақта. Біз қанша дегенмен ертеңгі күнмен жұмыс істеуіміз керек. Ертеңгі болашағымыз үшін, ұрпағымыз үшін. Президентіміз айтты, бірақ ертеңгі еліміздің ертеңі бақытты болуы үшін, бүгін бақытты болуын қалаймын деді. Сондықтан бүгінгі нәтиже қазіргі әкімдерге, министрлерге байланысты. Мақсат мырза, рахмет сізге. Әдемі қорытынды болды. Жалпы жергілікті әкімдер нәтиже көрсетеді деген сенімдеміз, халықтың сенімін ақтап, адал қызмет атқарады деген сенімдеміз. Бәрі жақсы болады дейміз. Бұл эфирде бір тарихи сәт болып қалуы мүмкін, мен де алдағы уақытта әкім болып қалуым мүмкін десең, иә, рас қой, қазір шоу-бизнестен өзіңіз әлемдік практика көрсетіп жатыр, президент болып кеп жатқан. Зеленский деп отыр. Иә. Сен бүгін бар ғой, әнші де болдың. Мен айтып отырмын ғой, әкім болу үшін әр жақта жаңа өзіңіз айтқандай ғой, көп сүрген емес, көп көрген азамат болу керек. Енді біз көре-көре, үйрене-үйрене деген сияқты. Енді Мақсат мырза, сізге келгеніңізге көп алғыс айтамын студияға. Енді жаңанда біз мысал ретінде келтіріп отырдық қой, жаңағы Иван Сауыр мырзаны келтіріп. Өндіріспен айналыса жүрген, жаңа өзіңіз Жамбыл облысының қазіргі әкімінде айтып отырсыз, сол облыста жүріп, сонау кезден бастап бір облыстан жұмыс істеп, еңбектене жүріп, осы әкім қызметіне тағайындалып отырған нағыз еңбекқор адамдардың заманы келіп жатыр деп айтуға болады. Еңбек құндылығы бағалану керек, еңбек адам бағалану керек. Соған қарай лайықты қызметтер, лайықты орындар, лайықты мемлекетке, халыққа дұрыс бағдарламалар жүзеге асу керек. Иә, нағыз біз енді ол кісілердің де есімдерін бекер айтып отырған жоқ, біз сол кісілер сияқты еңбекқор адамдар әкім болуға лайықты деп, иә, қорытындылайық әңгімемізді. Келгеніңізге рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Құрметті көрермен, бізде қазір жарнама, одан кейін қайта қауышамыз, алыстамаңыздар. Таң берекелі болсын, құрметті көрермен. Таңға асқа отырып жатсаңыздар, астарыңыз дәмді болсын дейміз. Біз ары қарай эфирімізді жалғастырсақ, әлемде фуд туризм дамып келеді. Яғни адамдар тек ас мәзірін танып, ұлттық дастарханнан дәм тату үшін белгілі бір елге саяхаттайды. Лондон, Нью-Йорк, Портленд бұл тізімде көш басында тұр. Еліміз әзірге саяхатшыларға жан жақты сапалы ас мәзірін ұсынады.
ұсына алмайды. Бізде Мишлен жұлдызын алған дәмхана жоқ демек жоқ екен деп қарап отырмай тұрғындарға ұсынатын ас мәзірін кеңейту қажет. Жаңа асханаларды ашу керек, ұлттық тағамдарды дамыту керек. Осы бағытта Елордада Food Fest өтті. Құдай берген барып келдік, бірге көрейік. Қайырлы таң, ертерек рубрикасы Food Fest'те. Елорда тұрғындары қонақтары қай тағамды көп тұтынады? Немесе қай асхананың, қай елдің асханасының тағамын жақсы көреді? Қазір көрейік. Қарны аша. Тамақ береміз ол қазір, келатырмын. Тамақ береміз. Рахмет. Сіздер отбасыңызбен қандай тағам тұтынасыздар күнделікті үйде жалпы? Мысалы, кешкі асқа кеше не жедіңіз деді? Кеше? Манты жедім. Оның алдын күні? Сорпа. Оның алдын күні? Оп. Қарапай, андай картоп, рожки деген жемейсіздер ғой? Рожки редко кушаем. Тамақ жей ұнайды ғой негізі? Конечно, әрине ұнайды. Қашан диетаға отырайын деп жүрсіз? Маған диеталар ұнамайды. Мен өзіме осылай ұнаймын. Қай елдің асханасы ұнайды сізге? Жалпы? Ау? Жалпы өмірде деймін бе? Жоқ. Тамақ жемейсіз? Жеймін тамақ. Қай жақтың, қандай тамақ жеген ұнатасыз? Қазақ. Қазақтың, иә. Бізде қазақтарда ас мәзірде ет тамақ, бауырсақ, қымыз, шұбаттан басқа нені қосар едіңіз? Как его қымызға такой маленький десерт. Бізде тек завтраки и омлет сэндвичи есть, гавайский сэндвич, бургер есть. Қазақтар таңғы асқа не жеген осы кезінде сол қызық па? Қазір ас мәзірін қарайсың да барлығы. Ағылшын таңғасы, неміс таңғасы деп, қазақтар не жеген сонда деп? Ол жағын білмедіген, бұрын өмір сүрген жоқпыз ғой. Тарихқа үңілсек, бір қазақ бір қойдың етін жеген дейді ғой енді. Ата бабаларымыз солай шығар енді. Жігітпен кездесуге барасыздар ғой. Сол кезде әдетте айтады, қыздар қалай мәдениетті жеуге тырысады деген секілді. Нан қосып жейтін жерлерге бармайды деген сияқты стереотиптер бар. Сол рас па? Үйде ол, үйде басқаша. Достарыңмен мысалы өзіңді еркін сезінесің деген сияқты. Бірнеше этаптан өткеннен кейін уже можно и в донерку сходить, и спокойно. Ол еще баратын жерге де байланысты, мне кажется. Сіз алғашқы кездесуде хачапури жеуге баратын едіңіз? Вообще смело. Ол баратын жерге и адамға байланысты менің ойымша. Мысалы, егер сізге сіздің баратқан адамыңызбен сізге комфортно болса, сіз жей бересіз. А если кішкене былай ұялып, жабық адам болсаңыз, сонда, конечно, бір граница болады. Аспазсыздар ғой, осы плитаның алдында тұратын аспаздар күніне неше рет душқа түседі маған сол? Таңертең жұмысқа келгенде, сосын жұмыстан қайтқан уақытта деп ойлаймын. Иә, смен біткеннен кейін обязательно қабылдайды, өйткені май болып бармайды ғой, тоже неприятно жатқан кезде. Таңертең жұмысқа келген кезде бодрый болып келу үшін тоже. Бізде 8-ден басталады жұмыс уақыты, қазір білесіздер ғой. Жұмыстан шыққасын бірден қызбен кездесуге бармаймын дейсің. Әйел бала шағамыз күтіп отыр енді. Ұсталып қалып оны. Керек емес. Керек емес. Әчім. Әчім. Құрсыннан сал жүрмеңіз. Әйелім бір қойса айырады десең. Аспаздардың барлығы толық болады деген рас па? Өтірік. Өтірік. Үйде сіз дайындайсыз ба? Әлде кім дайындайды? Онда әйел маған не үшін керек? Алып керек жоқ. Дұрыс.
Немереңіз келсе үйге тойдырып жіберетін шығарсыз? Сол дәмді піскен асымды сол балаларым, немерелерім жесе, соған өзім рахаттанып, содан бір ләззат алып отырам. Сонда рахмет әже, көп жасаңыз. Күніңіз сәтті. Телевизор көрсетесің бе не? Көрсем. Қой, ұят қой, мен дұрыс сөйлеймін. Ой, әдемі болып тұрсыздар. Неше күн жедің? Тойдың ба? Құрметті көрермен, эфир соңында әдеттегідей хабар арнасында әр сенбі 19:00-де өздеріңізге жол тартып тұратын кавер шоу жобасынан тағы бір үзіндіні көрсеткіміз келіп тұр. Бұл жолы Райм Уайстың «Таңғы елес» бұрынғы хит әнін кавер етіп орындағаны. Ендіше жетіде ертең кездескенше айналамыздағылар аман, төңіректегілер түгел болсын. Ертеңге дейін ғана қоштасамыз. Аман сау болыңыздар. Оянда хабарды бос. Иә. Сау болыңыздар.